Қайырлы таң, жомар керім, ер жерім, өзендерім, көлдерім. Қайырлы таң, кермиықты кең далам, құба жонды белдерім, орманымда шуламай, суларымда туламай, ақбасты ақ тауларымда жыламай, ұйқысынан оянды бәрсізде таң нұрына бояула, айдын көлде асырсап жүр қазаққу, ақ таңмен амандасып қазақтың қайырлы таң, ашық аспан, ақ аспан. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер! Тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық сазды бағдарламасы, оның жүргізушілері сұлуда сымбатты, көркем мінезді, жылы жүзді, әнші, актриса, тележүргізуші Ақбота Нұр. Және Шерхан Пірназар. Қымбатты көрермен, бүгін 16 шілде, яғни жұмада оқыған дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Не тұрсыз, бастаймыз ба? Бастайық. Дайынсың ба? Дайынмын. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде таңғы хабар бағдарламасын біз бастаймыз! Құрметті көрермен, тікелей эфирде таңғы хабар бағдарламасы өз жұмысын бастады. Ал Шерхан қалай? Жағдай өте керемет, өзіңнің көңіл күйің қалай? Кішкене болмай тұрған болмаса, ойдағыдай. Мен сізге таң қалам бар ғой, таң азанымен қалай тұрасыз, оның сыры неде жалпы? Енді барынша сіздің жаныңызда, халықтың алдында әдемі сәнді болып көрінуге тұрсамын. Оны өзім білесің ғой. Негіз бар ғой, ботайында. Білмейм, кейбір біздің қазақтың салтта сүрілері осы шаң тозаңның арасында қалып бар жатқан сияқты. Енді өзің білесің ғой, салтта сүріміз көп. Сен қайсын айтып жатырсың? Енді қайсын айтқанда, енді қалай тұтсам болады екен, орысша айтайын ба, әлде испанша айтайын ба? Осы біздің алып қашу дұрыс па, жалпы бұрыс па? Қалай ойлайсың осы? Қыздарды алып қашу. Таң атпай, кімді алып қашын келіп отыр сенің? Мен өзім жоспарларым бар. Алдағы уақытта мен қымбат көрермен сіздерге айтатын болам. Ол үшін хабар арнасы, таң хабар бағдарламасы әрқашан қосылу болсын. Қызықтың бәрі алда. Сонымен, бота, білмеймін бар ғой, мен өзім жоспарларым бар, қазір мен ақылдасып отырмын. Өзім жаңағы ағайын туысқандармен, балалармен, достарыммен, сыныптастарыммен ақылдасып, бүгін мен қыз алып қашамын. Күні бүгін. Күні бүгін. 16 шілде, яғни жұма күні мен қыз алып қашамын. Өйткені неге? Қасиетті жұмада оған дұға тілектеріміз қабыл болады дейді. Сондықтан қымбатты көрермен, сіздер де армандаңыздар, армандарыңыз орындалсын, егер де мақсатың айқын болса дейді. Енді қазіргі уақытта алып қашу туралы әркімнің ойлары әртүрлі. Мен өз тарапынан айтатын болсам, мен қарсымын. Дұрыс емес қой, біреудің мәпелеп, әлпештеп өсіріп отырған қызын айдалдағы бір жігіттер келеді де алып қашады. Дұрыс емес қой, еркінен тыс алып қашу деген менің ойымша бізге жат нәрсе. Айналайын көке бала. Мен деген енді айдалада бір қызды алып қашпаймын ғой, өзімнің сөйлесіп жүрген бұрыннан бері кәдімгідей дәм тұзымыз жарасып жүрген өзімнің сүйікті жарымды, яғни болашақ жарымды алып қашамын. Онда тұрғанда енді алып қашып кету емес, қыздың қашып кетуі бар. Сен қайсын айтып тұрсың? Енді қыздың қашып кетуі, енді шынымен де былай ойлап қарасаң, маған деген кез келген қызға мысалы мен ұсыныс жасасам, қыздың өзі ақ қашып кетеді ғой, менің үйіме өзі ақ келіп алады ғой. Сен білесің бе оны? Кез келген қызға емес, енді өзіңнің ұнатып жүрген жанындағы қызымен сөйлесіп, әңгіме дүкен құрып, бір-бірлеріңе сезім болса, екеуара келісіп, солай қыз алып кетуге болады. Оны қыздың қашып кетуі деп атайды. Ал алып қашу деген жолда кетіп бара жатқан немесе білмеймін, бір көргеннен тойда көресің ғой, бір қызын ұнатып қаласың. Соны жайдан жай алып қашу менің ойымша білмеймін. Осыны алып қашу деп айтуға болады. Алып қашу операциясы. Егер білмеймін мен деген олай, мен оған келіспеймін мен деген. Мен тойға бардым мысалы. Я болмаса бір іссапармен басқа қалаға бардым. Я дұрыс па? Сол кезде бір қызды көрдім, ұнаттым, онда тұрғанда алып қашамын. Онда ешқандай қиыншылық жоқ. Қымбат көрермендер, жалпы бүгін біздің күн сауалнамамыз 3 сағат бойы қозғайтын тақырыбымыз сіз болып, біз болып ақылдасатын бүгінгі біздің алып қашу бұрыс па әлде дұрыс па? Яғни күн сауалы осында, сондықтан да бізге қоңырау шалыңыздар, біздің WhatsApp желісіне де өздеріңіздің ойларыңызды білдіріңіздер, ал бүгінгі біздің тақырыбымыз алып қашу операциясы жайлы болмақ. Сондықтан бізге қоңырау шалыңыздар, Instagram парақшасы таң хабарда отырамыз, сондықтан да толассыз хат жолдаңыздар, біз міндетті түрде оқитын боламыз. Қайырлы таң!
таңмен таласа оянған жұртшылық. Я, қымбат көрермен, ұйқыларыңыздан ояныңыздар. Теледидарды қосыңыздар. Хабар арнасы, таң хабар бағдарламасы әрқашан қосулы болсын. Бота, бізге хабарласаң көрермен бар екен, байланысқа шығып көрейік, иә. Қайырлы таң, саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Одала Бекмұрат, ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Таң хабар. Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Оның текті жүргізушілері Ақбота, Шерхан, Мойынқұмнан ұлы даланың Бекмұраты. Бекмұрат аға, бүгін біздің тақырып алып қашу операциясы, яғни сіз өзіміздің үйдегі жеңгемізді алып қаштыңыз, е? Е, солай болды, келісімен ғана. Қай уақытта алып қаштыңыз? Не себеппен? 8-ші тамыз 1975 жылы. 1975 жылы алып қаштыңыз ба? Е, е. Сол жылы негізі алып қашу операциясы болды ма? Алып қашу операциясы көп болды ғой жылдарда, масқара болды. Бір-бірлеріңізді қатты сүйген шығарсыздар, е? Мен комсомол комитетін басқарып, екінші қатшы болып жүргенде, осында операцияның талайларына қатыстым, қыз алып қашудың. Е, зорлықпен де алып қашқан жағдай болды, бірақ арты жақсы болып кетті, келісімін алып қашқан бір-екі операцияға қатысқан менде. Жеңгеміздің ата-анасы жалпы баталарын берді ма? Жоқ, олар берген жоқ, бірақ алдын ала сөйлесіп, кішкене хабардар болып жүрді. Хабардар болып жүрді, алдын ала барып, қазақшылығын жасап, бүйтіп болды ғой енді. Сонан кейін жаңағы алып қашу әңгімесі жүргізілді болды. Ұлы даланың Бекмұраты, қанша немере, қанша бала сүйіп отырсыз? Әлде шөбереңіз бар ма? Енді шөбереге еге бола қойған жоқ, үш балам бар. 8 немерем бар. Шөбере жоқ енді, шөбере енді бола бастайды ғой енді. Енді бұрынғы заман басқа, қазіргі заман басқа, қазіргі жастарға негізі алып қашу операциясын дұрыс деп айта аласыз ба негізі? Алып қашу операциясы тек қана келісіммен ғана. Келісіммен ғана. Келісіміз алып қашу, ол зорлық зомбылыққа жатады ол. Арты жаңа сотқа барасың, айқайласасың, ұйқайласасың, ал енді келісіп, онда ол жақсы ол, онда тұрған ештеңе жоқ. Көп жағдайда алдынан өтіп, кәдімгі ата-аналармен сөйлесіп, екі жағы сөйлесіп жатады ғой. Ана қосылайық бағдарламасын үзбей көріп отырмыз ғой, қосылайық бағдарламасында көп әңгімелер жүріп жатады. Соның кейбіреу дұрыс, кейбіреу бұрыс болып жатады, оның бәрін көріп жүрміз ғой енді. Негізі жеңгеміз бірден келісімін берді ме? Қалай болды сізге? Қиындық туындаған жоқ па? Жоқ, қиындық жоқ, ешқандай, бәрі жақсы болып кетті. Әлде шығынды азайту жағынан алып қаштыңыз ба? Ол шығынды азайтуға байланысты емес, шығынды алып қашсаң да, алып қашпасаң да бәрі той жасайды ғой, ол шығын жүре береді. Қазақ басшылық жасай береді, ол жүре береді, алып қашсаң да, алып қашпасаң да, зорлы зомбылық алып қашсаң да, ол жүре береді, арты жақсы болып кетті, онда тұрған ешнәрсе жоқ. Бірауыз бір өлең айтып жіберейін енді. Ал, құлағымыз сізде, тыңдап отырмыз. Шерхан сұраушы дәнді. Айтыңызшы, бүгін өзіңіз айтатын шығар деп сұрап. Арыстың бойында таныстым, жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жазыды күлкіңде, қайдасың бұл күнінде, сенізде барманым. Рахмет, Ұлы даланың Бекмұраты, рахмет көп-көп. Осылай бізге таң азанмен хабарласқаныңызға мыңда бір рахмет. Негізі Ұлы даланың Бекмұраты бізге байқасаң, күнде звондайды. Күнде хабарласа жағдайымызды сұрап отырады, бір марқайып қаламыз, бір шабыттанып қаласың, жаңа бір рухани байып қаласын дейді ғой, сондай күйгешесінде. Сондықтан қымбат көрермендер, бізге хабар арнасы, таң хабар бағдарламасына әрқашан хабарласып тұрыңыздар, ойларыңызды білдіріңіздер. Ал бүгінгі біздің тақырып алып қашу операциясы, жалпы күн сауалнамамыз алып қашу дұрыс па, әлде бұрыс па? Сіздердің ойларыңызға да бізге қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар, және де Инстаграм парақшасына да кіріп өздеріңіздің ойларыңызды білдіріңіздер, және де теледидардың көгілдір экранның төмен жағында біздің WhatsApp желісі бар. Сол жерге де өздеріңіздің ойларыңызды жазсаңыздар болады. Және де ең қызықты пікірлеріңізге біздің таң хабар бағдарламасының атынан осында сый-сияпаттар сіздерге табысталады. Сондықтан қапы қалмаңыздар, қымбат достар. Жалпы, Бота жан, қалай ойлайсыз осы? Алып қашу. Дұрыс па әлде бұрыс па? Сізден сұрап көрейінші осы. Қазір. Бір минут. Бізге Түркістан облысынан Нышанбай ата хабарласып тұр екен, бір байланысқа шығып көрейік. Нышанбай ата, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, Шерхан, қандай жағдайлар, жақсы ма? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар, жақсыздар ма? Хабарсыз кетіп қалдыңыз ғой.
Аллаға шүкір, әк хабарласамыз ғой. Не болса, алтынашы туралы бір пікірімді айтайын деп. Я, негізі, көзқарасыңыз қалай негізі? Е, көзқарасы енді, мынау қыздың семья жағына сәл жеңілдік болады. Егер келісіммен болса, қыз бен бала сөйлесіп, бір-біріне махаббаты болса, жақсы болса, екеуі тіл табысып жүрсе, болады. Анай, біреулер бір көреді тағы, болды осыны алам, кетті осыны зорлап, мәшінеге аяқ қолын байлап салайық дейді. Солар дұрыс емес айналайын. Біздің ауылда мына Шардарада сондай бір келеңсіз жайттар орын алып жатады, сол көреді тағы, первый попавший қызды мәшінеге аяқ қолын байлап салады да әкетеді, апарып жылатып қайтып әкеледі, әкетеді, осындай нәрселер болып жатады. Сөйлесіп не қылмаймын деймін де мен. Ой, бір-бірімен сөйлесіп тіл табысып мақұл-мақұл десуге болады ғой. Менің екі баламды алып қашып келді, өзім де алып қашып келдім мысалы. Ертең немерелеріңіз алып қашам десе негізі қолдайсыз ғой сонда, иә? Ой, сөйлесіп келісіммен алып кел деймін, бәленшенің қызы десе танитын болсам әке шешесін. Мынандай жағдай болған жоқ па? Мысалы келініңізді алып қашқанда, иә, яғни басында бірден келісім берген жоқ, сосын ақмата жайылып үйдің іргесіне үлкен әжелеріміз, аналарымыз жатып алған кездер болды ма, болған жоқ па жалпы? Жоқ, ондай келеңіз жағдай болған жоқ. Екі баламда әдемі қыздар көре салып жабысып қалды, бұрында келді ғой өздері. Екі баламда әдемі оқу бітірген, диплом бар, жұмыстары бар, соғасын жабысып қалды екеуі. Енді кез келген қыздың арманы ғой енді. Болса жарым дипломы болса, жоғары білімі болса, жұмысы болса, деген кез келген қыз армандайды ғой, мысалы дұрыс па? Иә, иә. Сондықтан рахмет, Дүйсенбай ата, бізге хабарласқаныңызға көп көп рахмет. Арайланып таң атты, алтын шапақ таратты, қайырлы таң қазақ елі, жер бетінде тыныштық, жер бетінде тыныштық, кел бетінде күн ыстық. Қайырлы таң қазақ елі, жарқырады қаламыз, жарқын әлі даламыз, қайырлы таң қазақ елі, аман отан панамыз, аман атанамыз, қайырлы таң қазақ елі. Қалай? Жақсы, бүгін дайындалып кепсін, Шерхан. Я, бүгін қымбат көрермен, хабар арнасында дәл қазір тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы ақпараттық сазды бағдарламаны көріңіздер. Бүгінгі біздің тақырып алып қашу операциясы, жалпы күн сауалнамамыз алып қашу дұрыс па әлде бұрыс па? Сіздердің ойларыңызға бізге қоңырау шалыңыздар, хабарласыңыздар, WhatsApp желісіне де өздеріңіздің ойларыңызды білдіріңіздер. Сонымен WhatsApp желісіне келіп жеткен хаттар бар ма екен? Қазір қарап жатырмын. Бүгіндікке менің телефон босамайтын сияқты. Жақсы. Ендіше, бүгін бізде Инстаграм парақшамызда қандай жаңалықтар бар екен, бір шолып өтеге. Ақбота Нұр ханым, сіздерге қайырлы таң, күндеріңіз сәтті өтсін дейді. Рахмет, бақыт, жұмысқа келе жатырмыз дейді. Бүгінгі күндеріңізге тек қана жақсылық тілейміз. Бүгін қымбат достар, жұма, яғни қасиет жұмада оқыған дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Бота, қалай ойлайсың, алып қашу операциясы жайлы ойын қандай болсын? Мен жаңа ғана өзім айттым ғой, өз басым негізі қарсымын. Біреудің қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, мәпелеп, аялап отырған қызын танымайтын бір рет қана көріп алып қашу, бұл бізге жатқылық деп ойлаймын. Біздің елімізде ғана емес, басқа да шетелде алып қашу операциясы көп екен. Мысалға айтып өтетін болсам, Африкада, Қырғызстанда. Африкада, Қырғызстанда? Енді... Сонда Африкада қалай алып қашады, сонда олардың киімі қандай болмақ, сонда артына қуғыншылар немен келеді екен, жапырақ жауып келе ме сонда Африкада? Ой, Шерхан. Елесеші, мысалы енді біздің енді осы қазақ жерінде, қазақ елінде алып қашу операциясы бойынша, одан кейін мысалы қызды алып қашады, алып қашқанын қуғыншылар келеді. Иә. Машинамен, автокөлігімен кәдімгідей бұрқыратып келеді, ал Африкада немен келеді екен? Жирафпен, арыстанға мініп алып. Енді солай шығар, ол жақтан білмеймін, енді өзімізге келетін болсақ, менің ойымша алып қашу операциясынан көрі келіп құда түсіп, қызға сырға салып, жаңағы екі жақ бір-бірмен танысып, құда-құдағи деп жатады ғой, екі жақ бір-бірмен танысып, қызды ұзатып, сыңсуын айтқызып, солай үйден шығарып салған менің ойымша жақсырақ. Дұрыс па? Дұрыс қой, жақсырақ қой, бірақ енді қазір енді карантин, оның үстіне қазір енді барлығымыз материалдық тұрғыдан
ақсап жүрміз. Тойға кететін шығын туралы айтып тұрсың ғой? Е, әрине, тойға кететін шығынды не істейміз оны? Одан да... Жарай, сен, Шерхан, бір көріп алдың дейік бір қызды. Алдым. Бір-бірлерімен көңілдерің жараспай қалады, ұрыс керіс болады, ортада дұрыс па? Танымағаннан кейін, білспегеннен кейін, көрмегеннен кейін, уақыт өте келе араларында бала пайда болады. Енді бір 2 жылдан кейін ажырасам десең, ортада бала жылап қалмай ма? Енді бала... Кезінде алып қашып едім, маған әйел болып жарытпады, осылай да осылай деп. Енді менде енді осал емеспін ғой, бірінші көресің, зерттейсің, зерттеп барып алып қашасың ғой, әйтпесе көрінген қызды алып қаша бермейсің ғой, мысалы дұрыс па? Ертең ойлашы, Шынарды алып қашсам не болады сонда? Лауран алып қашсам не болады? Енді онда деген бізде енді әрине ондай енді алып қашу жайлы бізде арнайы бап қарастырылмаған, бірақ адам ұрлау бойынша біздің 25-ші қылмыстық кодексінде осындай бап бар, 25-ші. Яғни адам ұрлау деген. Дұрыс. Ал алып қашу жайлы оған арнайы бап қарастырылмаған. Дұрыс па? Дұрыс. Ал мысалы Шешенстанда алып қашса, яғни оған 5 миллион айыппұл төлейді екен. 5 миллион теңге айыппұл төлейді екен. Айыппұл төлейді қандай керемет. Сөздің аузында бізге хабарласқан көрермен бар екен. Жақсы, байланыс. Қайырлы таң, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Жақсы, өздерің қалдарың қалай? Жақсы. Сонымен ойыңыз қандай? Мен ойым мынандай. Мен Нұрғысым Айтжанова, Талдықорған қаласында тұрамын. Мен 1974 жылы үйленгем. Бірақ мені келісім бойынша алып қашып кетті. Қазір жолдасымен 46 жыл тұрып жатырмын. Келісім бойынша, иә? Аха, 46 жыл болды тұрғанымызға. Өте жақсы тұрамыз. 4 балам бар, 2 ұл, 2 қызым бар, бәрі үйлі болды, бәрі жақсы. Сонда неше жасыңыз алып қашты сізді? Мен 18 жасында. Ой, өмірді дым көрмепсіз ғой, бір бүгінгі кездеріңіз болған жоқ па? 18 жас, жарайды, махаббат не, махаббат енді. Не болыпты десеңші? Содан кейін той болды ма? Той болды, жақсы болды бәрі. Ата-анаңыз қалай қарады? Менің мамам ерте қайтып болып кеткен, папам бар, бірақ папама бәрін өзім түсіндіріп айттым. Осылай осылай деп. Енді мына жақтың әке-шешесі жоқ, әкесі соғыста қайтыс болған. Шешесі жоқ, әжесінің қолына түстім. Бірақ бәрі жақсы. Өзім қазір пенсиядамын. Қанша немере, қанша шөбере сүйіп отырсыз? 9 немерем бар. 9 немереңіз. Аха. Ертең немереңіз мен әже алып қашамын десе, жалпы қолдайсыз ба? Ақпатаңызды бересіз бе? Алып қашамын десе, ақпатарымды беремін, өзім басымнан бәрі өтті ғой. Иә. Аха. Негізі бақытты болып кетуге болады ғой? Бақытты болады. Екі жас бір-біріне келісім бойынша бақытты болып кетеді деп өзім айтамын. Ботаға айтамын да, бота ұзатылам дейді. Мен одан да алып қашайын деймін. Мен шығындап қайтамыз ғой. Шығындағысы келмей отыр ғой апа. Жоқ, мәселе шығында емес, екі жақ келісімге қарай сондай болады, келісімге қарай болады барлығы. Жақсы, онда бүгіннен бастап ботаны қолға алайын онда. Рахмет көп-көп хабарласқаныңызға, таңмен қаласа оянып, бізге пікір білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Сонымен, бота былай істейік. Бүгін мен алып қашам, бірақ дәл тұрайын ба? Келісе аламыз ба бірден? Дайынсың ба сен? Мен емес па? Енді әзірге құпия болсын, кімді алып қашарымды, ол қазір айтсам қызықтық болады ғой. Қазір былай істейік. Осы 3 сағат бойы мен саған соңғы уақытты айтып беремін, бірақ дәл қазір менің қарным ашты. Барда ас үйге барып, таңғы ас дайында. Таң атпай бағана ішіп кетуің керек еді ғой үйден шығатын кезде. Мен қызықтырмайды. Үйден ішпесем, онда жұмысқа алып келуім керек. Ой, алып қашан дейді, таңғы асты әзірле дейді, бүгін біздің жігіт бұзылып отырған сияқты шамалы. Қымбатты көрермендер, жалпы бүгінгі біздің тақырыпқа байланысты ойларыңыз болса, бізге хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар. Таңмен таласа оянған қымбатты көрермен, хабар арнасында дәл қазір тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық сазы бағдарламасы. Менің әріптесім сұлуда сымбатты, көркем мінезді, жылы жүзді әнші, актриса, тележүргізуші Ақбота Нұр. Және 8 қырлы, 1 сырлы жігіттің серісі Шерхан Пірназар. Рахмет. Бота, бүгін бізге WhatsApp желісіне
тұрақты көрмендеріміз өздерінің пікірлерін жолдап бір оқып өтейін. Алып қашудың жақсы жағы да, жаман жағы да бар. Жақсы қыз қашып кетеді, жаман қыз шашып кетеді деген. Келісімен алып қашу дұрыс деп ойлаймын дейді. Талдықорған Көксу ауданы Гауһар деген біздің әпкеміз. Одан кейін алып қашу дегеннің зорлық деген адамның ар-ұжданын қорлау деген, мал ұрлаған адамда сотталады, ісі ол оңбағының ардан безген. Келісіп кетсек, қызың өскен үйден жігітіне ілесіп, өзі сүйген ол белгісі болады, махаббаттың аяла көмегін бер, оған тимең. Оралбай Сатуов, дәрігер, Нұрсұлтан қаласынан біздің тұрақты оқырмандарымыздың бірі. Саламатсыздар ма, 1988 жылы мені күйеуім алып қашқан, мен 21-де, күйеуім 24 жаста едік. Танымайтын, Құдайға шүкір, қазір 4 ол 3 немереміз бар, бақыттымын дейді. Жақсыбаева Ботагөз, Түркістан облысы, Жетісай ауданы, Сарқырама ауылынан осында бізге керемет хат жолдапты. Иә, Шерхан, қазір екеуміз талқылайықшы. Қыз алып қашу мен қызды зорлықпен алып қашудың аражігін ажыратып алайық. Енді қыз алып қашу, енді келісімен алып қашу керек қой? Келісімен. Ал қызды зорлықпен алып қашу? Енді қызды зорлықпен алып қашу деген қалай енді? Мысалы, бір кескілен тойтомалыққа барасың, кескілен ортаға барасың, бір қызды көресің, ұнатасың, ұнатқаннан кейін бірден алып қашам деп сондай шешімге келесің. Ол меніңше енді олмен келіспеймін, өйткені ол қызды танымайсың, білмейсің, ол ертең қыздың болашағына балта шабумен тең ғой. Иә, дұрыс айтасың, қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Сабина ханым, Атырау облысынан сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Жақсы. Иә, біздің естуімізше сізді кезінде алып қашыпты. Жалпы келісімен алып қашты ма, әлде танисыз ба, танымайсыз ба, қалай болды жалпы? Мен айтайын деген, негізі келісімсіз алып қашу. Келісімсіз деп ойлаймын. Келісімен алып қашты ма? Жоқ. Мен даже мүлдем танымаған, негізі мен айтайын дегенім, негізі мүлдем дұрыс емес. Негізі жалпы қыздың қалауымен болу керек деп ойлаймын. Иә, сосын? Алып қашқан, мен қалмаған, просто-андай қызға жалпы минус деп айтқым келеді. Негізі сіздің сөзіңізге қарасам, қазір өкінетін сияқтысыз ғой. Ондай жоқ па ғой? Жоқ, өкінбеймін. Қазір сәбилеріңіз бар ма? Жоқ, мен қалмаған негізі. Қайтып кетіп қалдыңыз ба не? Иә. Не дейді? Сонда анау жігіттің ата-анасы, ата-әжесі шыққан жоқ па табалдырыққа жатып? Солай болған негізі мен жақсы көрмеген. Сонымен содан? Даже танымайын. Сондықтан айтқым келгені ер азаматтарға қызбен сөйлесіп, жақсы көріп, келісіммен алып қашқан дұрыс деп ойлаймын. Иә, дұрыс. Танымайтын жігітке қалай не бірден кіре салады? Кім біледі енді, өмірде бәрі болуы мүмкін ғой, сондықтан бақытты болып кетуіңізге. Менің ойымша дұрыс жасады. Ұрысып отырайық онда. Мен өзімді әлде өкінбеймін, шынын айтсам. Егер өкінбеймін, өзімді дұрыс деп ойлаймын. Бұл қанша жыл болды жалпы бұл оқиғаның болғанына? Иә, қазір тұрмысқа шықтыңыз ба? Ау? Күйеуге шықпаған. 19 жасымда болған, қазір 20 жастамын мен. Былтыр ғана болды ма не? Иә. Карантинге байланысты үйленіп алмадыңыз ба? Онда тұрғын үй бар деп бақытты болып кетеді не қой деп ше. Ол жігіт одан кейін хабарласты ма жалпы сізге? Иә, хабарласып жүрген, ұнамаған, танымаған даже. Жоқ, хабарласып жүр, сөйлестіңіз, ұнамаған, бірақ танымайсыз. Енді ол жігіттің тағдыры не болды? Басқа қыз алды ма екен? Жоқ, үйленбеген. Естуіме қарағанда үйленбеген әлі. Әлгінгі деймін, хабарласып сіздің жағдайыңызды сұрап тұра ма? Жоқ, қазір емес. Алып қашқаннан кейін біраз уақыт хабарласып жүрді, сосын хабарласпай кеттік мүлдем. Ой, ой, бая, ана жігіт деген. Қазір кім біледі, бір ақын ба, бір әнші ма болып кеткен шығар? Мүмкін. Енді одан кейін рахмет көп-көп бізге хабарласқаныңызға. Жақсы, кейін айтып беремін сізге. Одан кейін деп ше, бірдеге. Негізі өмірде енді бәрі болуы мүмкін ғой, дұрыс па? Иә. Кейбір жағдайда енді кейбір достарымыздың арасында бір балалар болады, енді кішкене қыздарға келгенде әлсіздеу. Яғни өзінің ойын білдіре алмайды, толыққанды қызбен сөйлесе алмайды. Сондықтан болады, енді біз кішкене андай болады, бір жеңге тайлық танытады ғой адамдары, сол кезде бір таныстырып, ара қайында алтын көпір жалғастырып,
сөйтіп не қыласың ғой, қыз балам та танисың, досың та танисың, сонықта бір-бірмен жарасадау деген ниетпен, мысалы, бір кездеріме алып қашқам сөйтіп. Ой, қызық болған. Қай жылдары? 89-дың басы, 90-ның аяғы. Жақсы. Қалыңғой, жақсы ма? Я, құрметті көрермендер, жалпы бүгінгі біздің тақырыбымызға байланысты ойларыңыз қандай, бізге қоңырау шалыңыздар, пікір білдіріңіздер, және де таңқауыр бағдарламасының атынан ең керемет пікірге осындай біздің сыйлығымыз бар. Сонымен, бота, ойсек, құрметті көрермен, дәл қазір бізде таңқауыр бағдарламасында пайдалы ақпарат бейне материалына кезек берейік. Қайырлы таң, көрермен. Көңіл күйлеріңіз қалай? Менің көңіл күйім керемет. Себебі бүгін мен сіздермен ерекше лайфхакпен бөліскелі тұрмын. Әсіресе бұл лайфхак қыз-келіншектерге ұнайды деген ойдамын. Ендеше бастайық. Бізге осы лайфхакты жүзеге асыру үшін осындай чипсылардың бос ыдысы қажет. Және осындай дөңгелек мақталар. Біз әсіресе қыздар осындай мақталарды көп қолданамыз ғой. Содан кейін кеңсеп шағы және маркер қажет болады. Ең алдымен осы бос құрабымызды бізге керек емес жерін маркермен сызып аламыз. Үлкенірек сызсақ тіпті жақсы. Бұған біздің мақтамыз сыйуы керек. Енді осы сызғанымызды біздер осындай кеңсеп шағымен кесіп аламыз. Міне, бізге керек емес бөлігін алып тастадық. Енді осы біздің қорабымызға бір әсемдік жетіспей тұрған сияқты. Менде идея бар. Осы біздің бос қорабымызды әдемі мақта салғышқа айналдыру үшін осындай жылтыр қағаздың көмегіне жүгінейік. Достар, міне біздің жып-жылтыр әдемі мақта салғышымыз дайын болды. Енді осыған мақталарымызды салып көрейік. Біздің мақтамыз осылай орналасады. Керекті мақтаны осылай астынан бір-бірлеп алып, неке қолдана береміз. Біріншіден бұда біздің мақтамыз жинақ тұрады. Және осындай пайдасыз дүниені біз пайдаға асырдық. Құрметті көрермен, сіздерде үйіңізден осы мен көрсеткен бұйымды қайталаңыздар. Және сіздер үйіңізден қайталап, Инстаграм желісіне жүктеп, бірінші болып таңғы төменгі сызықша хабар аккаунтын белгілесеңіз, таңғы хабар атынан осындай керемет сыйлықтар сізге бұйырады. Пайдалы кеңесіміз кәдеңізге жарасын. Құрметті телекөрермендер, алдағы 3 сағат бойы тек қана сіздердің құрметтеріңізге әсем ән шырқалып, сүбелі сұхбатпен пайдалы ақпараттар айтылатын болады. Дәл қазір тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы. Бота, негізі алып қашу операциясы осы кеңес заманында кәдімгідей қазіргіден қарағанда басым болған сияқты. Ол кезде біздің енді ата-аналарымыз, ата-әжелеріміз кәдімгідей бір-бірін танымайды. Отырыстарға барады, ауылдық жерлерге тойға барады, сол кезде көрді, алып қашты. Енді ол уақыттары өзара келісім жасап, алып қашу операциясы болған деп ойлаймын. Ай, ол кезде келісім болмаған сияқты, ол кезде біздің енді ағаларымыз енді қызуған деді ғой. Алып қашқанда да енді басқаша алып қашты ғой. Қазіргідей анау керемет, безендірілген көлікпен емес, трактормен, комбайнмен, жаткімен сөйтіп алып қашты, мен білемін оны деген. Білесің ба оны? Атпен алып қашқан кездер де болды. Немен жағы велосипедпен алып қашқан кездер, мотоциклмен алып қашқан кездер де болды. Енді автобуспен алып қашқан кездер де болды. Мен автобуспен демей қош. Мен білемін, өзімнің жеңгеммен ағам бірге бір жаңағы оқу орнында оқыды да, бірден жеңгемді көре салып пойызбен алып қашқан болатын. Сонау Қызылордаға. Қызылордаға алып қашқан? Қазіргі уақытта 35 жылдай бір шаңырақтың астында өмір сүріп жатыр. Енді кез келген қыз, мысалы, Қызылордаға шыққысы келеді негізі. Қызылорданың жігіттері алтын ғой, білесің ба? Енді қазіргі уақытта өзіміздің оңтүстік өңірінде осы қыз алып қашу операциясы өте көп деп айтсам болады. Енді оңтүстіктің қызы болғаннан кейін мен өзімнің көз алдымда осындай жағдайлар көп болған. Әйтеуір оңтүстік, оңтүстік қайда барсаң оңтүстік, жарайды. Мен негізі айтайын дегенім, Қызылорданың жігіттері ғой, білесің ба? Жігіттің серісі. Иә. 40 қыздың арманы, жігіттердің сұлтаны,
Қызылорданың жігіттері мен айта алмаймын, мен дәл қазір мен Қызылорданың тумасын шақырайын деп отырмын, білесің бе? Қымбатты көрермендер, қарсы алыңыздар, Күлкістан Әзілсқақ театрының белді актері Дархан Пірназаров, Сыр елінің тумасы. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы мен. Білмегеніңізге қарағанда бүгін көңіл күйіңіз болмай тұрған сияқты ғой? Жоқ, көңіл күй жақсы. Жақсы ма? Шыққан күнде келіп қалды. Күнде таң атпай онда тұратын боласын бүгін. Бағана оятып кеттім. Сол таңғасын ішіп кеттіңіз бе? Ішіп келдім. Қалайсыздар өздеріңіз? Негізі қымбат көрермен, бүгін бізде таңғы хабар бағдарламасында керемет қонақ, керемет әзілкеш Дархан Пірназаров және мен Шерхан Пірназаров. Ұқсастық бар? Иә. Аталас. Ұқсастық па, әлде туыстық қатынастарыңыз бар ма? Негізі былай алып қарасаң, әр қазақ менің жалғызым ғой. Қазір бір қазбаласақ, түптің түбіне келгенде туысқан болып шыға келеміз ғой. Оның үстіне Қызылорданікі. Сыр елінің анасы елбасымыз атаған Қызылорда қаласы дейді ғой. Қызылорда жайлы болып келсе. Жалпы өзіңіздің көңіл күйіңіз қалай, жақсысыз ба? Жақсымын. Не жаңалық? Жаңалық жоқ. Хабарсыз кетіп қалдыңыздар, көгілдір экраннан көрінбей кеттіңіздер, оған не себеп? Қазір карантин. Сосын кейін жеке мәселе, жеке шаруаларда көп қазір. Иә, адам жеке шаруа дегенде кәсіпкер болып кеттіңіз бе? Кәсіппен де айналысатық сен жақты. Құдай қаласа, бұйыртып атса ол кәсібіміздің тапқан табыспен де бөлісерміз. Картоп, сәбізбен айналысып кеткен жоқсыз ба? Е, жоқ. Енді сізді енді асаба ретінде де білеміз. Осы алып қашу операциясы жалпы сол жайлы ойлаңыз қандай? Алып қашу енді алып қашқанда дұрыс, алып қашпағанда дұрыс, екеуі де дұрыс қой. Сіз өзіңіз жеңгеміз алып қаштыңыз ба? Жоқ, алып қашқан жоқпыз. Келісіп. Неге былай істейікші? Бірақ алып қашқан болды енді. Неге былай істейік? Алып қашу дұрыс или бұрыс? Жоқ, алып қашқанда дұрыс. Өйткені өзіңде айтып жатсын, көп мысалға достарымыз бар арамызда. Өзінің пікірін, ойын білдіре алмайтын жігіттер болады. Ұяң, қалай деп айтады енді оны. Ынжықтау дейді ғой. Ынжықтау деп, иә. Мен өзім үшін бітсім, өмірімде 5-6 рет алып қаштым. 5-6 рет алып қаштым? Қазір 5-6 жеңгеміз бар ма қазір? Жоқ, өзім емес, достарға. А, көмектесіп, иә? Иә, көмектесіп. Көмектесіп алып қаштым. Келісімен бе? 5-6 қыз. Оның алып қашып үйге барып қалай? Енді келісіммен болады ғой. Келісіммен болғанда бір-бірін енді ұнатып тұрғандарды алып қашасың ғой. Оның бір досың еріп келіп бір тойдан көрсетіп, анау қыз маған ұрлап әкеліп бірсе өйтіп алып қашпайсың ғой, апасын ойлап. Былай өздерін шамалы сөйлеседі, сосын кейін көңілдерін жарастырып. Иә, анау қыздың да өзі ол кездерде сымсыз телефон жеңгелері ғой. Ойбай, бүгін шығарып беремін, бірдеңе алып қашыңдар, өйтіңдер, бүйтіңдер дейді. Сосын ондай жерде главный рөлде жүресің ғой, барып алып қашып. Ол кезде өз таксилерде болатын қызды алып қашатын. Таксилерде? Ауылдарда ол. Олардың ана басқа таксилерінде қымбаттау болатын. Сонда көлікпен алып қашады ғой. Опытный водительдер болатын ғой. Иә, тәжірибесі бар. Тәжірибесі бар, алып қашқан кезде. Есіктерін жауып қоятын, сварклеп тастайтын. Жоқ, ол кезде жүгілдерінде ашатын болмайды ғой, артынан мәлсе бітті ғой. Сыртынан ашады тек. Ол қырғын төбелес болатын оның ішінде. Бір қызық айтыр, бір немізде бір жигулиге салып алып қашып, өзіңдей бюро шашты жігіт екен, үлкен рөлде. Ботаның шашы сияқты ғой. Иә, одан қысқалау шал. Сонда ана қыз күшілеу қыз екен, енді байқамай қалдық енді қараңызда. Содан ішінен мінгесін парылдатып жатыр ғой, жанжалымыз ұрған. Ана удар енді қатты батып жатыр енді ол да. Неге сөйлесіп жүрген қыз сияқты ғой, білмеймін ғой. Сөйтті мына өз машинамызды тез апару керек. Күтіп жатыр ансамбльде үйде. Ойбай, келін келеді болып жатыр. Содан анау жигули басты болды, біз тез апарып тастап кетіп қалғысы келді ма? Қатты скоростьта келе жатқан енді. Сол кезде ана қыз ананың шашын жабысты ғой енді. Шопырдың алдында отырған. Басын артқа қайырған енді, есіктен опытный екен ол ше. Басын өйстіп алған күйі басты ғой. Айқайлап жатыр, шашымнан алыңдар дейді. Ана қыз үйісіп қалған, тоқтатып әйтеуір зорға алып әйтеуір өйтіп апарды. Қазір соларды айтсаң күліп жүр ғой қыздар. Сол кезде жылап. Сол үйде қалды, сіз кетті. Сол, иә, сол кезде жылап келіп, одан кейін өмір бойы көңілдіміз деп мәз ғой.
Ағамыз әйтеуір содан кейін жылап кеткен жоқ па кетті ма? Жоқ, жоқ, олар жақсы. Семейдің өмірін естіді ол кезінде. Кластасымызға да алып қаштым беріде. Енді өздері былай сөйлесіп бір көргенде кәтіп айтпай 5-6 баласы бар. Бәрі әйтеуір бақытты баянды ғұмыр кешіп жатыр дейсіз ғой. Ондай бір қиянат болып, ондай не болған жоқ шығар деп ойлаймын. Өздері жаңа айтып жатқандай ғой, әркім әрқалай айтады, біреулер ойбай жаманыңыз шашып кетеді, жақсыңыз қашып кетеді дейді. Енді әртүрлі пікірлер бар. Енді осы уақытқа дейін қаншама қызды алып қашуға атсалысыпсыз, кетіп қалған қашып кеткен қыздар болды ма арасында? Енді көнбей қойған. Басында көнбей қойып жүрді, одан кейін көніп ондай болды. Негізі қайтып кеткенім жоқ қой мұнша. Әр әйтеуір қалғандар. Енді бір жағынан қазір жас келген сайын ойланады екенсің, ондай нәрсеге араласқанда қиын екен. Біреудің обалына қаласың ба деп жаңа. Енді алып қашу операциясын сіз атсалысқаннан кейін оның өзі бір енді жағынан сауап деп қоясың алдап. Енді көбінесе алып қашқаннан кейін қызды үйден шығармау үшін табалдырыққа жаңа апаларымыз, үлкен апаларымыз жатып алады ғой. Соны өздеріңіз дайындайсыздар ма әлде қалай өзі? Жоқ. Сол кезде апалар жататын, қазіргі апалар жатпайтын шығар. Қазіргі апалар болады ма? Әлде табиғатынан сондай апалар болады ма? Сол кезде жататын. Бірақ мен әйтеуір жатқан апаны көрмеппін онша. Әйтеуір іште көндіреді ғой әйтеуір. Жеңгелері нелері сөйлесіп, қуғыншылар келеді, олар сөйлеседі, әйтеуір өздері келісіп одан қалып жатады. Өздерімен өздерін кейіннен қарасаң қарған бір-бірін қимайтын махаббат болып келеді солар негізі. Отырыстарға барғанда байқайсың ғой, мысалы алып қашып келгендер күйеуінсіз тамақ ішпей сондай қарап қоясың. Өз басыма келетін болсам алып қашуға қарсымын. Енді қыздың тағдыры деген сияқты, қыздың болашағы қалай болады, қандай болады? Енді жақсы жақ. Енді бір жаман бір танымайтындар алып қашатындар бар ғой. Сіздер енді келісіп алып қашат кезсіздер. Е, танымайтындарды көріп мен қыздың бәрі қарсы болады ғойдайға. Конечно, ол танымайтын жерге бірден барып жігіттен өзі. Менің ойымша сол сырғасын салып, ұзатылып, соны айтып кеткен дұрыс сияқты. Қазір енді олай дұрыс шығар. Енді ол замандарда енді шынын айту керек шамалы жоқшылық заман болды. Мысалға сырғалардың да жағдайлары болмаған. Қажыға байланысты дейсіз ғой. Бүкіл ағайын туысқан бірігіп құрылтай жиналыс болады білесіз ғой. Қаншама жаңа біреу анау жылқатайды, біреу анау ыдыс аяғын алып келеді. Сол сияқты ғой. Ондай заман жоққа біреудің есігін қақсаң ешкім ашпайды ғой қазір. Кімнен сұрап жүрсің біреудің жылқысын? Енді ол кездерде білмеймін заманы бірдің амалы бір дейді сондай нәрсе болды әйтеуір. Өзі жау бүйтіп кластың елдің ағайындардың арасында өзінше шустрый болып жүрсең бүкіл ағайын шақырып та сен барасың деп үлкен ағаларың жұмсап жүреді ғой давай сен қалтаңа ақшаны салып береді платной болып шығасың жаңағы өзің үйленетіндей сөйтіп ана қыдыртып кафеге апарып өйтпейді. Қазір енді қорқасың енді жаңа бір таксист келе жатса бір кішкентай бала отырып алып шоколад жей беріпті. Сосын таксист қарап үлкенді өксі екен ұрысып берді ей тәттіні жей берме енді үлкендер көп ұрысады ғой тәттіні жей берме десе ана бала біртүрлі болып қалып отырып отырып менің атам 120-ға келіп қайтыс болған деп таксист шоколад жегеннен ба десе жоқ ешкімнің өміріне араласпағаннан деп сол сияқты қазір біреудің өміріне араласа беруге қорқасың ғой иә қазір қиын иә ол кездерде енді сондай жағдайлар болды ол заманда. Енді андай жағдай болады ғой мысалы көп естіп жатамыз енді алып қашады алып қашқаннан келісімін алып қашады бірақ қыз кейіннен арыз жазып сөйтіп жаңа ақша өндіріп алатын жайттарды естіп жатамыз. Иә ондайлар болды кейіннен көп болды ондайлар. Білмеймін осы карантинге байланысты белең алып кеткен сияқты осы енді материалдық жағынан барлығымыз енді ақсап қалдық қой. Дәл қазір білмеймін мен ол соны ондай қалса асығасың жоқ жоқ ондайда ондайдан құдай сақтасын ондай болған жоқ. Ондайларды әңгімесінен байқайсың ол кездеде ол кездегі жігіттерде психолог па әйтеуір әңгімесінен байқайсың да досың айтасың ен отчет апасын лап сотқа беретін сияқты қой басқа қызға ниетіңді білдіре бер айналайын мысалы сізге андай осы бота сізге сұрақ қойғысы келіп отқан жоқ өзіңіздің туған жылыңызды жасыңызды білмесеңіз өзіңізге қанша жас берер едіңіз? Мен ба өзіме көңіл күйіңізді көтеріп отырайық. 25? 25 жас беремін ғой. Өзім сөйтіп ойлаймын әлі. Қартайып жүрдіңіз ғой аға өзіңізді. Е?
Дәке көмектессең деген сияқты жайттар тұңдаған жоқ па? Жоқ, ондай. Ондай болған емес. Ондай болған жоқ. Енді оны көп істе қала бермейді енді ол кезде. Ол бірақ енді сол заманда қызық болды оның бәрі. Сол заманда қызық болды. Ондай болған жоқ па бір? Кейіннен сіздер енді алып қашуға қатыстыңыздар, иә? Кейіннен жаңағы енді жеңгеміз болсын, жаңағы үйдің келіні болсын. Міне, осы дарға мені алып қашқан бәлең бәрі осыдан басталды деп ондай болған жоқ па? Кейіннен бір жала жауып той томалықтарда міне мынау менің бақытыма бірден бір септігін тигізген дегендей оған шығар енді құрсын. Мысалы мен бүгін сізбен ақылдасып ботаны алып қашсақ ертең сізге рахмет айтамын ғой, бота сізге рахмет айтады ғой. Көмектесеміз ғой. Болды. Жақсы. Ендеше дәке өзіңіз енді таң хабар бағдарламасына не айтыңыз, өзіңіздің тілегіңізді. Мына енді не дейміз, бүкіл қазақ халқына осы жаман індеттен аман есен құтылайық. Иә, осы жа көп қиыншылықтың көп қуаншылығы бола берсін енді. Иә, біз үшін шынын айтқанда өнер адамдары үшін қиыншылық болып қалды бұл карантин деген. Енді алдағы уақытта бұндай жайттар қайталанбай тек бейбітшілік заман болсын қазақ елінде, Құдай қаласа. Иә, жұмыстарыңызға, істеріңізге табыс тілейміз. Рахмет. Иә, таң хабар арнасы ғұмыр ұзақ арна болсын. Ғұмыр ұзақ жа не дейді? Передачаны қалай дейтін еді? Таң хабар. Иә, таң хабар. Таң хабар. Мен қажақтан өзі десекші. Таң хабар ғұмар ұзақ болсын. Иә. Жанұяларыңызға бақыт тілейміз. Рахмет. Құдай қаласа бастарыңыз екеуі болсын сіздердің де. Енді ойтып жаңағы кейбіреулер алып қашқанға қарсымын, қарсымын деп сол қарсы болатын қыздар көбейіп кетті ма? Бойдақ қыздар көп негізі Қазақстандағы. Мен соның бірі менмін ғой, қарсымын ғой. Сол қарсы болмасаңыз қашан семья болып кетесіз ертерек. Көрдің ғой, менің ағам ғой, мені қолдайды ғой әрқашан. Иә, рахмет көп көп. Бізге хабарласа келіп осылай сүбелі сұхбат бергеніңізге мың да бір рахмет. Сізге тек қана шығармашылық табыстар тілейміз, тойларыңыз көп болсын. Әумин, рахмет. Өздеріңе бір. Құрметті көрермендер, бүгінгі күндеріңізге сәттілік. Сіздерге керемет көңіл күй тілейміз, сыйлаймыз. Сүйем десем, сенесің бе, маған қарай келесің бе, сол жолдарда тұнып тұрған кедергімді жеңесің бе, қайғыларым толы болса бұл өмірде мен үшін, жаным мені сонда да еш себепсіз сүйесің бе, сағынам десем, сенесің бе, маған жауап бересің бе, сені алып тау шыңына шығып кетсем көнесің бе, сол шыңында сөз айтып жүрек берсем өзіңе, сол жүректі сақтауға жаным менің төзесің бе. Не болды Шерхан? Сүйесің бе, келесің бе? Білмеймін, бүгін мен сондай бір ішкі толқынысым алай дүлей өткені бүгін мен қыз алып қашам. Кімді алып қашатын болдың? Енді әзірге ол құпия болсын. Мені дедің, Шынарды дедің, Лауранды дедің. Көреміз енді, қазір менде үш қыз бар, үш қыздың біреуін алып қашам. Оның ішінде Бота, Шынар, Эльвира, Лаура бар. Бәрін алып қашам. Көбейіп баратқан сияқты ғой. Онда тұрғын не бар? Мен қазақтың санын көбейтпеймін бе? Үлесімді қоспаймын ба? Бір емес, бір он шақты қыз алып қашам дейсің ғой, иә? Енді жағдайым жетсе әрине 15-ін алып қашуға дайынмын. Сондықтан да Бота, ау, жарайды, мынау славян базары 1992 жылдан бастап өткізіліп келеді. Өзің де білесің, қазақ елінің мақтанышы Димаш Құдайберген. Иә, 2015 жылы осы славян базарын жеңіп алған. Одан кейін 2019 жылы Дарын жастар сыйлығының лауреаты Әділхан Маки жеңіп алды, өзің білесің, ә? Бүгіннен бастап хабар арнасында славян базарының байқауын көріңіздер, қымбатты көрермен. Сондықтан біздің өнерпаздарымызға барынша қолдау білдіріп дауыс берейік. Иә, құрметті телекөрермендер, бүгінгі біздің тақырып алып қашу операциясы. Дәл осыған орай өздеріңіздің пікірлеріңізді біздің инстаграм желісіне міндетті түрде жазыңыздар, біздің арнамызға хабарласыңыздар. Одан кейін осы славян базарында біздің еліміздің мақтаныштары Роза Қуанышқызы, одан кейін Димаш Құдайберген сол жерде
қатысушылардың арасында кәдімгідей бір жанкер болады, одан кейін өнерлерін көрсетеді, еліміздің көк туын халықаралық аренада желбіретеді бүгін. Ал құрметті көрермендер, құрметті біздің инста оқырмандар, өздеріңіз бізге пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Бүгінгі біздің тақырып алып қашу операциясы. Иә, құрметті көрермендер, бүгінгі біздің күн сауалнамамыз алып қашу дұрыс па, бұрыс па, сіздердің жалпы ойларыңыз қандай? Қызықты оқиғаларыңыз болса, бізге қоңырау шалыңыздар, жазыңыздар, пікірлеріңізді білдіріңіздер. Ең қызықты пікірге біздің таңғы хабар бағдарламаның атынан осындай керемет сыйлықтарымыз бар. Сондықтан қапы қалмаңыздар. Алып қашу дұрыс па, бұрыс па? Яғни алып қашу бұл Қазақстан Республикасында баппен қарастырылмаған. Яғни 125-ші қылмыстық кодексінде, 25-ші бабында бұл адам ұрлау деген құқыққа ие. Сондықтан да жалпы қалай ойлайсың? Алып қашу дұрыс па, бұрыс па? Мысалы, мен сені алып қашсам, осы шашың бүгін бар болып, бір күшті жадырап жайнап отырсың. Ағыр амалды басыма іле салуға. Шашыңнан ұстап, бірде машинаға салып, ағайын туысқандар дайындатып қойып, үлкен кісілердің ақ батасымен мен сені алып қашсам, қалай болады жалпы? Жоқ, мен қарсымын, Шерхан. Міндетті түрде мен ұзатылып, ақ көйлегімді киіп, сыңсуымды айтып. Енді оның бәрі шығын ғой, бота. Оны шығынды алып қайтамыз. Енді екеуміз екі жақтап жұмыс жасап жатырмыз ғой. Сол шығынды қазірден бастап жинап, ертең болашағымыз үшін деп сүт не қылмаймыз ба? Үнемдеп қалған жігітсің ғой, ә? Енді қазір енді карантинге байланысты үнемдеп қалу керек. Оның үстіне құрметті көрермендер, жалпы тойға барғыларыңыз келсе, үйленгілеріңіз келсе, алып қашқыларыңыз келсе, вакцина салдырыңыздар. Вакцина салдырыңыздар деп. Сөзіңізді Шерхан бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң, саламатсыз ба? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Ая, бота. Шерхан, қалдарыңыз қалай? Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Хабарыңыз кетіп қалдыңыз ғой. Я енді мына хабарласайын деп атқаным ғой, Шерхан, жақсы тақырып жүргізіп отырсыз. Мен өзім пікірімді айтайын деп едім да. Yeah. Мынандай да, Шерхан, бота. Мысалы үшін мынау Өзбекстанда ақсақалдар кеңесі бар. Ақсақалдар кеңесі мысалы үшін қалай қылады? Жастарға, қазіргі осындай жастарға, сіз айтып атқан тақырыптағы жастарға ақша жинайды, алдарында сүгіреттер жатыр, құда түседі, той істеп береді. Жастарды бақытты қылуға тырысады да осындай ақсақалдар кеңесі құрылған. Солардың әбден анау үй болып шаңырақ болып кеткенше соларға қадағалап, солардың бақытын ойлап, соларға көп көмек жәрдем береді. Біздерде ондай жоқ, білесіздер. Біздер сыртынан мұқатып кекетіп отырамыз күліп. Қазір қандай жастар деген көп, мысалы үшін қарап отырсаңдар ажырасу, осындай көмек қолысы болмаса, мысалы үшін да, ол қайықтан бақытты болады. Біздер одан осыған осы ақсақалдар жаңа алдында да хабарласып сөйлесіп жатыр. Солар бәріміз ұйымдасып бірігіп, жастарды біріктіріп, қазақтың санын көп қылсақ, бақытты қолынан жол ашсақ, осындай ата әжелер, ақсақалдар осындай жәрдем қол ұшын берсе, нұр үстіне нұр емес па мысалы үшін да? Әрине. Қалай ойлайсыз, Шерхан? Дұрыс, мен қолдайын. Иә, қолдайсың. Осындайды бір ұйымдастырайық. Жаңағыдай сыртынан кекетіп мұқатқанша одында осы жастарға жол ашайық. Олардың бақытты болу үшін, қазақтың саны көп болу үшін осындайларға бір жол ашсақ, нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын мен. Әрине, қазақтың санын көбейтуіміз керек қой. Әлбетте, әлбетте. Сол үшін жаңағыдай қазақтың мына ақсақалдары шықса, пікірін айтса, осындай бір үлкен ұйым құрса, осындай жастарды бір бақытты болу үшін біздер ақсақалдар осындай қол үшін көмек берсек, нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Қазақтың саны көбейіп, және де бұндайға жол ашылады деп ойлаймын. Біздер жаңағыдай сыртынан күліп, мұқатып кекетіп олай отыра берсек, жастар деген қайықтан бақытты болады мысалы үшін да. Соны айтамын. Мен жаңа алдында бір қыз сөйледі. Ол жаңа айтып отыр алдында деп. Бірінші бақ дейді, екінші бақ қарабақ дейді мысалы үшін. Тәуекел деп тәуекел қыла беру керек. Мысалы үшін ата бабаларымыз үйленді ғой, бақытты болып қазір 8-9 немерені шөбере болып кетіп жатыр. Оның ешқандай қорқыныш жоқ, қайта керісінше сол бақытты болауды ойлау керек. Иә, рахмет. Рахмет көп көп. Көп рахмет, аға. Көп рахмет хабарласқаныңызға, пікір білдіргеніңізге көп көп рахмет. Одан кейін бота, 80-ші жылдардың басы, 90-ші жылдардың аяғына дейін осы алып қашу қазіргіден қарағанда басым. Иә, енді қазір заман өзгерді ме, не жастар өзгерді ме, ақырындап әйтеуір алып қашу операциясы азып жатқан сияқты. Енді меніңше аз емес сияқты.
көп негіз бар ғой. Біз көп жағдайда біле бермейміз ғой. Өйткені барлығымыз отырамыз, азынан кешкен, таңнан кешкен телефонға, ұялы телефонға телміріп бар ғой. Жақсы сөзің аузында. Құрметті телекөрермендер, біздің әріптестер дайындаған бейнесюжетке назар аударыңыздар. Сен отырайын, өтінші. 200 теңге бар, 200 теңге алып бөлесеңіз. Оны алыс кетеді. Оны. 200 теңге тауып. Сен жолдар болады. Керемет. Уақыт өтіп есейген сайын адамдар сиқырға, таңғажайыпқа сенуден қалады. Әрине, оның ішінде мен де бармын. Алайда бүгінгі менің қонағым сиқыршы иллюзионист Мадияр Алмас сол ойымды жоққа шығармақ. Ендеше Мадиярмен сұхбаттасақ. Мадияр мырза, жалпы сиқыр иллюзия жанрының неше түрі бар, және сіз сол жанрдың қай түрімен айналысасыз? Иллюзионизм жанры өте көп жанрларға бөлінеді, под жанр деп аталады. Және ол ментализм, сахналық магия, микромагия, манипуляция, үлкен иллюзиондар бар. Он жанрдың өзі неше түрлі жанрларға бөлінеді. Яғни менің ойымша 20-30-дан астам жанры бар. Мен микромагиямен айналысам, ол яғни осы жақын арақашықтықта көрсетілетін сиқыр түрлері, және ментализм. Ментализм ол адамның ойын оқу, кішкене гипноз, бәрі психология жайында. Ол әр адамның өзінің шаблон арқылы өмір сүреді, әр бір адам. Яғни өзінің өмірлік тәжірибесі бар, өмірлік тәжірибеге қарай оның жанында көзқарасы пайда болады, шаблоны. Мысалы, сіз үлкен адам ойлайды. Мысалы, вот эти карталар, және карталар ешқашан, мысалы, айтсам болады. Сіз маған қарап отырсыз, мен мысалы камераға қарап отырмын, и сіз ойламайсыз. Сіз ойламайсыз, мен аузыма жаңағындай 5-6 карта шығып кетеді деп. Өйткені ол сіздің шаблоныңызға қарама қайшы. Яғни, и фокусниктар осыны пайдаланады, яғни разрыв шаблона деген термин бар. Сіз жаңағындай шаблоныңыз болады, 4-3-ті сол шаблонды біз бұзуымыз керек, сол кезде сіз таңғаласыз. Қазір бізге тағы да бірнеше трюкін көрсетіп, бізді Мадияр таңғалдырамын дейді. Мен сіздің телефоныңызды сұраған тұм. Бізді қазір біраз адам қарап отыр, біраз адам қарап айтыңыз. Біз екеуміз келіскен жоқ біз ғой? Жоқ, біз келіскен жоқпыз. Яғни, сізде құпия сандар бар, есіңізде бар? Иә. Ең бірінші санды есіңізге түсіріңіз, оны айтпаңыз. Біз соңынан бастаймыз. Қарап отырыңыздар қазір. 0, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, қозғалысым 0 ма? Кешкене 9, да, сосын қозғалдыңыз, или 8 ба? Келесі 8 ба? Да, асты жақта мен ойымша 5-ші сан, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ба? Сосын. Так, яғни, мекі ашылды. Біз кетіскен жоқ, мен өшіріп қояйын. Құпиядан бөлік сізде тача деген болу керек, қайсы осаңызды. Бізде келіскен жоқ біз, ол жәнді қолады ма? Шегеніңізді, мен жақындатыңыздар. Үйде қайталамаңыздар. Вау, керемет, керемет. Құсылай, ментализм. Келесі сиқырды біз Сақинамен көретін боламыз. Да, есептім болады ма? Бұл микромагия деп аталады. Сіз сақинаны есептейсіз бе? Қанша уақытта шешіп оласыз, қанша уақытта салатыңыз? Фокусниктер есептейді. Фокусник кішкене ыңғайсыз адамдар. Мысалы, сақинаны оң қолдан сол қолға бір секундта жетіп алып жүреді. Тағы да осын алып, астынан үстіге екі қолыңыз бойына жасаңыз. Бұл бізде неке портал болады. Деп сақина өтіп кетеді. Дейді сұстаңыз. Қараңыз, мен сақинаны алам. Сізден ұрсаңыз. Өтіп кетеді. Тағы да қайталайық. Көрерменде мүмкін түсінбей қалған шығар. Тағы да сақина көрініп тұр. Қолыңыз көтеріңіз. Бәріңізге көрінсін. Бір, екі, үш. Сақина жоқ келеді. Енді асықпай қолыңызды түсіріңіз.
сіздің сахинаңыз кіміз па? Алып қойыңыз, да, жоқ болып кетпесін. Жоқ болып кетті. Біз осылайдан жұмыс жасаймыз. Күшті. Рахмет сізге. Үлкен рахмет бізбен бірге болуға. Мадияр Алмас. Қайырлы таң, таңмен таласа оянған жұртшылық. Тікелей эфирде таң хабар ақпараттық сазды бағдарламасы, оның жүргізушілері менің әріптесім. Сұлуда сымбатты, көркем мінезді, жылы жүзді әнші, актриса, теле жүргізуші Ақбота Нұр Пірназарова. Және Шерхан Пірназар. Қыз кезінде бәрі жақсы. Ой, жаман нәрсе қайдан шығады? Өзіңді білесің ғой. Иә, Шерхан. Өзім білесін, отбасы шағын мемлекет, е? Сол себепті екі тараптан екі жас отбасы болар алдында, шыңырақ көтер алдында аса бір жауап кершілікпен қарағаны дұрыс деп ойлаймын. Содан кейін? Енді екі жас екі қосылады, сонымен қатар екі жастың атанасы бір-бірімен танысады. Егер бұл алып қашу мақсатында, алып қашқаннан кейін аралар үзіліп қалады, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, жаңағы бір-бірімізге жараспадық. Деп екі тарап ажырасып жатады. Өткені... Сол кезде бізде Европадағындай шетел дегенде емес, жаңағы төс қақыстырған құдаларда екі жаққа кетеді. Жоқ, дұрыс қой, мен түсінем. Барлығы жақсы болады. Жарайды, қазір бізге хабарласқан көрінбей бар, бір байланысқа шығып көрейік. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Саламатсыз ба, қайырлы таң. Сәлеметсіз бе, қаңыз мынау сендердің мынау таң хабар бағдарламасын көріп өте қуаныштымын. Рахмет. Әрдайым ұзғандап тұрамын, кейде түсе аламын, кейде түсе алмаймын. Мынау Шерхан менен бота, бота десе қандай көзің ботадай айналайын. Рахмет. Өмірлерің ұзақ болсын, мына хабарларың да ұзағынан болсын. Алла тек қана жақсылығын көрсетсін. Мынау кейін індет бәле үй айланып баяғыда айтатын еді, бәлекет үй айланып өтіп кетсін деп соғысып осы Қазақстанды айланып өтіп кетсін. Менің айтайын дегенім, өзімнен басымнан өткен бір нәрсені айтайын дегенім. Иә, тыңдап отырмыз. Мен жаңағы 1999 жылы 99 жылы үлкен баламанан сауда істеймін Астана қаласында. Онда енді Астана енді болып отқан уақыт. Сонда жүріп менің ұлым бір қыздан жерде танысып әкелетін болды ауылға. Содан қызық. Ол Тараздың қызы екен. Сөйтіп жаңағы пойыздан әкеп жатырмыз. Таразға келгенде оның әке шешелері, ағалары бәрі алдымыздан шығып тоқтатып, бәрі пойыз жолшылар екен. Соманан тоқтатып, қызды алып қашып кетіп жатсың деп, мен балам бүйтіп таш келді, басына бүркеніп жата қалдым. Мен енді дірілдеп вагоннан түсіп жатырмын. Сөйтіп ойбай құдағи анау ма анау құдағи осы болса дедім қызым деді. Сөйтіп күйеу баланы көрейік деп баланы жаңағы қасымда келіп жатқандар ат түсті. Сөйтіп баланы да көріп айналайын марқұм болып кетті, құдағиым ырза болды. Балаңа да өзіңе де мен сендім, Шымкент облысына қыз бермеймін деп ойлаушы едім, бердім деді. Ой рахмет деп пойызға міндік проводниктер неміміздің светін өшіріп қойды вагонымыздың. Сіздер қыз алып қашып жатыр екенсіздер, дастархандарыңыз қан деп. Ол уақытта арақтың жоқ уағы, мен Астанадан арыстан деген арақтан алып келіп жатырмын ауылға, деті аша той істейін деп. Сол жерде арақты қойдық, барлық нәрсемізді қойып думан тойып кетті, проводниктер келіп ойпырмай пойыздан қыз алып қашқан дегенді көріп біз деп. Міне сол келінім бақытты. Төрт ұлы бар, бір қызы бар. Екі ұлы оқу бітіріп, біреуі пойыз жолдың оқу парабыз айдайтынды бітірді, біреуі тағы бітіріп екеуі Алматыда жұмыс істеп жатыр. Армияға барып келді. 22 жыл болып жатыр екен соны ойлап. Сіздер қандай пойызбен алып қаштыңыздар? Кейін саманан жаңағы келін алдым деп еліме жұртыма қуаныш болдым. Соғысып мынау жастар келісім болса барлық нәрсе болады. Сіздер қандай пойызбен алып қаштыңыздар? Алып қашқан күнде де анаяқта қыздың ата анасы риза болса, мынаяқта біз риза болсақ жастар ешжаққа кетпейді. Мен сол қызды алып келдім, атым Ермек, ұлымның аты Қайсар. Соғысып келісім болса
барлығына шы болады. Болмайтын да шы жоқ. Екі жақтың келісімімен ғой ең бастысы. Рахмет көп бізге хабарласқаныңызға. Балаларыңыздың, немере қыздарыңыздың. Мен 75-8 сатар күл деген әжелерімін оқта текте хабарластырамын. Кей оқта шымай қаламын. Ауырмаңыз, сырламаңыз. Бағдарламаларының өмірі ұзақ болсын. Мынау жақсылық болсын барлығының отбасыларында. Денің сау болсын, бірінші ең байлықтың карантин бітсінші, бұйырса. Жақсы, жақсы. Жақсы, аман болыңыз, ауырмаңыз. Ең құшаған апаларыңмен қалағандарыңа үйленіңіз. Рахмет көп-көп. Таңмен таласы оянып бізге қоңырау шалғаныңызға көп-көп рахмет. Бұда негізі бар ғой алып қашу дегенше, меніңше өте дұрыс сияқты. Қазір мен білмеймін, 21-ші ғасыр. Келісіп алып қашу ма, әлде бірден танымайтын көшеде кетіп бара жатқан қыз алып қашу ма? Енді келісіп те келіспей-ақ та алып қашу керек сияқты меніңше. Өйткені неге? Қазір енді көп жағдайда келісіп жатса, мен естіп жүрмін, енді көзбен көріп жүрміз, естіп жүрміз, өмір болғаннан кейін бәрі болады. Екі жақ келіседі, жігіт пен қыз мен осындай күні алып қашасың дейді, бірақ үйіне барғаннан кейін қыз арыз жазып, кәдімгідей қоқан-лаққа көрсетіп, ақша талап етеді. Сондай жайттарды естіп пе едің жалпы? Енді ондай жайттарды естуім бар, білмеймін. Енді алып қашу туралы неше түрлі оқиғалар бар, неше түрлі жаңағы жағдайлар бар. Оны қайсыбір айта береміз қазір? Енді былай алып қарағанда осы карантинге байланысты осы жағдай белең алып кеткен сияқты, осы оңтүстік өңірлерде бар ғой. Өйткені оңтүстік өңірде қалың мал қымбат қой. Батыс жақта қалың мал деген жоқ, соған байланысты көп алып қашады. Енді қазір енді өзің білесің, оңтүстік өңірінде қыз алып қашу өте көп. Иә, оны өзім де білемін. Сол себепті бет алды біздің оңтүстік деудің қажеті жоқ. Иә. Жақсы, қымбат көрермендер, осы қазір елімізде қиын қыстау кезең жүріп жатыр. Өйткені карантинге байланысты Алматы қаласы қайтадан қызыл аймаққа енді. Қымбатты қала тұрғындары, барынша сақтық шараларын сақтайық. Бір-бірімізге ағайын туысқандарға ескерту жасайық, көп шоғырланған жерге той томалаққа әзірге бармайық. Реті келсе, вакцина салдырайық. Ал Шерхан, біздің қазір тақырыбымызға сай сюжет бар, соны тамашалайық. Құрметті телекөрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Біздің әртістер пранк жасаған екен. Көрейік, тамашалайық. Жақсы. Эх, алып қашу де. Алып қашу дәстүрі қазақтың салтына айналғаны қашан. Алып қашу десе қыздардың төбе шашы түк тұратындығы сөзсіз. Ал Алматының қыздары бұған қалай қарайды? Мен оларды, олар мені танымайды. Ендеше таңғы хабар бағдарламасында эксперимент. Кеттік. Кеттік. Қарыңыз привет. Привет. Есіміңіз кім? Ақтолқан. Есен, қаштым. Жетіңіз бар ма сіздің? Жігітім бар, иә. Жарайды, ештеңе емес. Менде мынандай жағдай болып тұр да қазір. Бүгін үйленуім керек болған ғой. Қалыңдығым басқа жігітпен кетіп қалды. Сонымен қалыңдығым басқа жігітпен кетіп қалды. Енді үйге срочно бүгін қыз апармасам, мен мамам білесіз бе қандай ашулы адам екен? Иә. Соған үйге қыз апару керек болады. Енді мен де біреудің қалыңдығын алып қашуым керек қой бүгін үйге, өйткені той жасап кәдімгідей күтіп отыр бәрі. Енді сіз жаңа келістіңіз ғой. Енді сіз келістіңіз ғой жаңа ғана. Атыңызды айттыңыз. Мен келіскен жоқпын, ренжімеңіз. Неге сіз? Мен жігітім бар адаммын. Жап, айда! Жоқ, демек келісіп тұрсыз ғой. Мен сізге қой емеспін ғой. Аш! Жоқ. Аржан, бәрі осы. Аржан, болды сенен болаша қалыңдығымсың ғой. Қалайсың ғой мен сені. Мен жігітім бар, түсінесіз бе сіз? Мен жігітім бар, қазір шақырамын мен оны осы жерге. Жоқ, енді менің де қалыңдығымды біреу алып қашып кетті, мен ештеңе істеген жоқпын ғой. Ашпаңызшы есікті, болды, нормально бәрі, успокой. Болды, қойыңызшы, болды, бәрі осылай бақытты болып кетіп жатыр. Бәрін білмедім мен. Мені жіберіңіз, мен шығамын осы жерге. Я же не, вам же не барами, чтобы машину запускать. Нет, негізі бұл әлеуметтік эксперимент. Камера жаңа ар жақта тұрған.
қат қорқып кеттіңіз бе? Конечно, қорқып кеттім. Қазір 21-ші ғасыр, әркімнің өзінің правасы бар, моралі бар, учеты, у этих людей. Нет, енді. Сіз кәдім тепкілеп мен мұнда. Қолым зірлеп тұрмын әлі. Сөзім жоқ. Құрметті жігіттер, алып қашсаңыздар танымайтыныңызда осындай болады не? Кішкене қорқып қалды кәдімгідей. Қалжын, девушка пранкту. Социальный экспрант. Социальный эксперимент хабар арнасы түсіп тұрған. Не болды, неге ашылып кеттіңіз? Ойбай, енді бір түрлі сіз странный болдыңыз ғой. Негізі алып қашу дұрыс па, қалай ойлайсыз? Әжірейім, артып кетті ғой. Ренжімекші, социальный эксперимент қой бұл. Өмірім бәрі көз алдына өтіп кетті. Папам көрсе ұрсады ғой маған. Айтарылады ғой сордаға мені. Болды, кешіріңіз. Сіздесіз, да? Бұл социальный эксперимент хабар арнасы түсіріп жатқан. Не болды? Реакцияң қандай болды? Мен түсінбедім вообще. Сіздер... Не болды? Кәдімгідей. Мен шынды ойлап қалдым ғой сіздер. Негізі былай істемеңіздер. Адам бай шын айтайын, мен қатты қорқып қалдым. Болды. Өзіңіз жинадыңыз ғой, иә? Бәрі нормальный ма? Все болды. Хабар арнасына сәлем жолдап қойыңыз. Сәлем. Все, рахмет. Бұл әлеуметтік эксперимент. Рахмет. Өзіңізді қарап қорғап жүрміз, ешкім алып қашпасын. Жә, арнай хабар арнасына қолыңызбен сәлем жолдап қойсаңыз болды. Рахмет. Айналыңыз, бәрі жақсы. Эх, алып қашу оңай емес. Егер де алып қашу екі жақта келісімді болса, онда жастардың бақытты болары сөзсіз. Ал егер алып қашу қыздың еркінен тыс орын алса, ұмытпаңыз, сіз заң алдында жауап бересіз. Дегенмен, алып қашу салты бұл қазақтың ежелден келе жатқан дәстүрі. Ал сіз, құрметті көрермен, алып қашу дұрыс па, бұрыс па? Және алып қашу кезіндегі ең қызықты оқиғаларыңызды біздің төменде көрсетілген әлеуметтік желімізге жазыңыз. Ал біз алып қашуды одан ары қарай жалғастырамыз. Қарындас, бір минут қала ма? Тұра тұрыңызшы, қарындас. Туған жердің қармызы аязыңмен жуындыр, туған жердің балқызы бұрымыңмен буындыр. Туған жердің бұлағы толқыныңмен ат мені, туған жердің жыланы шырылдатып шақ мені. Туған жердің шеңгелі тырнаямай бетімді, туған жердің желдері аузыма құй өтімді. Туған жердің доңызы қанжусағып жарып кет, туған жердің қоңызы домалатып алып кет. Туған жердің қасқыры кемір ақын сүйген. Туған жердің тасқымы сен осылай сүйемін. Құрметті көрермен, хабар арнасында таң хабар бағдарламасы, ақпараттық сазды бағдарламасы әрқашан қосылу болсын. Бізбен бірге болыңыздар. Ендеше Бота. Ау. Жалпы өзіміздің тақырыпқа оралайық. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырып алып қашу операциясы. Күн сауалына қатысты ойларыңыз болса, алып қашу дұрыс па, бұрыс па, жалпы қалай қарайсыз, осыған байланысты пікірлеріңіз болса, бізге жазыңыздар, қоңырау шалыңыздар, және де біздің Инстаграм парақшасында да өздеріңіздің ойларыңызды білдірсеңіздер болады. Ең қызықты пікірге біздің таңқор бағдарламасының атынан осындай керемет сый сияпаттары бар. Сондықтан қапы қалмаңыздар, қымбатты достар, ұйқыларыңыздан ояныңыздар, тікелей эфирде таңқор бағдарламасы. Ендеше Бота, жалпы алып қашу процесін мен өзім көзіммен көрген кезеңдер болды. Да. Негізі менде бір кездері өзімнің ағама қазіргі тату-тәтті өмір сүріп жүрген Асылхан және Шолпан атты жеңгелерім кезінде алып қашқан болатын. Алып қашу операциясындағы ұрылардың бірімін десей? Енді бірімін дегенде енді ұры деп те айтуға болады. Енді қалай айтсам болады енді. Енді ол алып қарасаң енді ұры емеспін ғой мен. Негізі ағамның бақытын ойлап алып қаштық қой біз деген. О, қармақшыдан Шіркейліге алып қаштық қой. Процесс былай болды. Өзім ағам негізі қыз уғанды. Бірақ қызға келгенде шорқақтау. Яғни өзінің ойын білдіре алмайды. Қызға келгенде кішкене бір болады ғой, ұяңдау. Бірақ ал жігіттердің арасында өте абыройлы жігіт. Ал қызға келгенде кішкене әлсіздеу енді. Соған байланысты сөйтіп жібереді. Қызды танымайды. Мен бір екі рет болды, қызбен кездесті, жолықты, бірақ енді онда қатты аралас, бір байланыс болған жоқ. Арада бір контакт болған жоқ, одан кейін ұнатты, ұнатқан деген алып қашты. Шолпан деген жеңгем, қазір қанша, төрт баласы бар, тату-тәтті өмір сүріп отыр.
Аха, қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң. Нұри папа, қалыңыз қалай, қайырлы таң. А, қайырлы таң, қалайсыздар? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? А, шүкір, аман. Біздің естуімізше, кезінде сізді алып қашқан екен, ә? Я сол азаннан сіздердің бағдарламаларыңызды көріп, өзімнің ойымды, пікірімді айтайын деп хабарласып отырем ғой. Я, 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 па. Тыңдап отырмыз. Сонымен айтыңызшы, осы негізі алып қашуды қолдайсыз ғой сіз, ә? Өзіңізді... Ау? Өзіңізді келісіммен алып қашып еді, па? Әлде қалай? Жоқ, біз келісім емес, былайша қызбен жігіт болып сөйлесіп жүргенбіз содан. Жолдасым, жолдас құрдастарымен барып, газик автокөлігімен алып қашқан. Негізі бір-бірлеріңізді сүйіп, ондай болды ма негізі? Болған жоқ па? Есу, бірақ бір-бірімізді танимыз, бір-бірімізден жүргеніміз қойынды қызбен жігіт болып. Қанша уақыт жүрдіңіздер жалпы? Атаналарыңыз қарсы болған жоқ па басында? Ақпатасын бірден берді ме? Я, кейін берді ғой жаңа. Бірінші кезде әкем қарсы болды. Сосын жаңағы бірінші бақ-бақ, екінші бақ-бақ демекші үлкен кісілер ақылдасып. Оның үстіне өзімде енді танымайды емес, танымайым ғой енді жүргем. Сосын қалдым ғой. Неге ондай қадамға бардыңыздар? Ұзатылып шықпадыңыз ба? Енді жолдасым жаңағы құрдастарымен нерілған ғой, ойланып отырғандағыны бүгін барып алып қашайық Нұрипаны. Аяғасынан, ә, ба? Ау? Аяғасынан ба? Я, я, аяғасынан алып қашып келген ғой мені. Сонда құрдастарымен, достарымен қалжындасып отырып сізді алып кетті ғой, ә? Я, я, қалжындасып отырып. Кейінен өкінде үрінжеген жоқсыз ба? Осы қалжындаспайық бірден алып қашып кетпедің ба? Енді қыздың назы болады ғой, реніш болады. Ренішіп, кейін басылдық қой сосын. Қанша уақыт ренішіңіздер жалпы? Мен бүгін ботаны алып қашсам ба деп отырмын. Я, я, келісім, мен ботада қарсы емес сияқтымын негізі. Мен білмеймін, мен білмеймін. Мен ойлап, мен ойлануым керек. Мен. Я, енді Құдайға шүкір, қазір өні өсіп отырмыз. Төрт ұл бар Құдайдың берген. Бір қыз бар, бір қызымыз тұрмысқа шықты. Немерелеріміз бар Аллаға шүкір. Я, енді басында енді қыздар енді бірден берілмейді ғой. Жоқ, жоқ деп отырады. Отырады да кейіннен бірақ жан дүниесі я деп отырады. Солай ма? Я, я, сондай болады екен ғой. Сонымен солай бүгін енді дайындалып жатыр мен ботаны алып қашсам ба деп. Иә, дұрыс, алып қашыңыз болса да әрі кетер емес сияқты. Иә, сіздер тілекші болыңыздар. Бұйырса карантин біткеннен кейін тойға келіңіздер. Ә, Құдай қаласа, Алла қаласа. Иә. Сондықтан көп-көп рахмет бізге осылай таң азанмен хабарласып, пікір білдіргеніңізге. Қыда сап сағын құрдың сәулешім, алыс кеттің сағындырдың. Ботажан, бүгін бізде таңғы хабар бағдарламасында қонақ келді. Қарсалай қымбатты достар, таңғы хабар бағдарламасының керемет қонағы, әнші Алдаберген Жақсыбай ағамыз бүгін біздің студияда. Көңілді көтеретін тұндай мынау ырғақтары керемет болды енді. Қайырлы таң аға, көңіліңіз қалай? Көңіл күй әрқашанда керемет. Өздеріңіздің көңіліңіз қалай? Ұйқыларыңыз қанық па? Алматының жаңбырлы ауасында бұлай не ылғалданып салқын тигізіп алмадыңыз ба, ақбота қарындасым? Ой, жоқ аға, көп рахмет. Көрдің ба, ағадан үйренші көп нәрсені. Өзім деп беремін. Емнің енді мына неше жыл ән айтып жүргеннен кейін сахнада тамаққа байланысты ем керек болатын болса, қазірден бастап мен сіздердің құзырыңыздамын. Сонымен үйдегі жеңгемізді алып қаштыңыз ба, әлде сырға салып ұзатып алдыңыз ба? Шынын айтайын ба? Иә. Біз жеңгеңіз екеуміз 10 жыл жүргенбіз. Өтірік болатын болса, қазір менің әр эфирімді ол кісі қарап отырады.
10 жыл достасып жүргенбиз да, 10 жыл болған кезде сол юбилейімізді тойлап жіберейік деп бір тойладық. Атырау еліне барып, ол қызды ұзатып. Ұзатып алдыңыз, е? Ұзатып. Негізі менің алып қашуға терс көзқараспен қараймын. Негізі алып қашқан дұрыс қой дегенім. Қазір енді карантинге байланысты материалды жағдайымыз енді оңып тұрған жоқ. Ол енді ол темамен, ол тақырыппен енді ол мүмкін. Мен бүгін ботаны алып қашам деп отырсам. Ал барған жерінде мысалы адамда бір-біріне бір түсінісу, сөз түсінігі, іс түсінігі, иіс түсінігі дегендер болу керек қой. Ол болмаса. Оны ботаға деген сезім бар деп қойма. Оны сен қазірден бастап айтып отырсың. Бүкіл халыққа, бүкіл елге жариялап отырсың. Сондықтан оның ешқандай алып қашатын емес. Қайта қазір елдің бәрі біліп отыр. Алып қашу ай мүмкін деп отыр. Бірақ енді Құдай білсін, хайп қуған заманда кайф жоқ деген. Иә, өзіңіз енді бір хайп қолап, бір хит әндер жазып, олай карантинге байланысты. Болған емеспін, Құдай сақтасын. Мен этот, ой, не ма? Қазақ ауылда өскенмін негізі. Біздерді орыстар келатыр деп қорқытатын тұғын. Кейбір сөздер, мына паразит сөздер кірісіп кете береді. Карантин кезінде жазылған әндер болды. Оларға бейнебаян да жазылды. Біздің еліміздің жаңағы Той каналында жарық көрді. Бірақ сіздерге келу өте былай не да алыс па, алысты жақындатамыз, кейде жақынды алыстатамыз деген сияқты. Сол бүгінгі шақыруды құп алып, сол туралы хабардар қылуға келдім сіздерді деген ба. Карантин кезінде тоқтап қалған жоқпыз, жұмыс жүріп жатыр, Аллаға шүкір. Тіршілік етем деген адамға жұмыс бар. Иә, дұрыс. Аға, енді Шерхан алып қашам дейді да, айтыңызшы, Шерханға алып қашу дұрыс емес екен. Ал енді екеуінің ортаңда мен жа би қазылық жасап жіберейін. Иә. Ақбота, сен келісесің ба? Бата береді шығар десеңіз, да? Өз басыңыз тарапынан. Сен келісесің ба? Сіздің сөзіңізді қолдаймын, мен келіспеймін өз басым. Мен андай бастамадыңыз ба? Алдан өтіп, ата-анамның алдынан өтіп, үлкендердің алдында салып, ұзатып, ақкөлеңді киіп, сыңсуымды айтып, солай ұзатылғым келеді, үйден шыққым келеді. Ал бұл кісі алады да, барлығын ортасынан кесіп тастайды. Алып қашамын, болды. Енді анау қыз ұзатудың бір церемониясының өзі керемет қой, мысалы. Әр қыз балармандайды ғой негізі. Анау жерде келеді да, біздің әнші қарындастарымыз келіп, қызды екі жағынан алып-алып, ана бір темадағы әнді неғылып, деп жаңағы да сыңсытып, елдің бәрін жылатып деген сияқты, иә? Негізі мен бір жағынан... Бірақ бар ғой, соның бәрі қазір жаңағы не емес па? Не дейтін еді жаңағы? Қазақша бір жақсы сөз бар ғой, надоел болып кеткен жоқ па соның өзі? Енді аға бізге ұнайды ғой. Басқа бір формат, мысалы сіздер де форматты өзгертіпсіз ғой. Хабар арнасындағы формат өзгергені сияқты. Қызды алып қашудың да, немесе қызды ұзатудың да форматын өзгерту керек сияқты. Онда өзгерту керек сияқты. Кешке онда бота қызына, бота, сәлем қалың қалай, не істеп отырсың? Үйден үй жаққа келіп, біздің үйде тұратын боласыз керек деп же. Форматты өзгерту керек. Сөйту керек сияқты. Мен жаңа керісінше сізден енді бір сөз сұрағаннан кейін ойладым, сізді айтатын шығар. Куәдіріміз, куәдіріміз, таңда хақ қасында, бұл күнде халық қасында. Әрбір жерде айта бермейтін бір негіз құпия әңгімені бағанадан бері ойланып отырым. Айтсам бекен, айтсам бекен деген сияқты. Айбір айтамау, аты жөндерін өзгертіп айтуға бола ма бірақ? Айтып көріңіз. Бастыр өлдегілердің аты жөнін өзгертіп. Айтыңыз. Осы жақта бір сыр елінің бір екі азаматы мен азаматшасы болды. Сол кісілердің отбасын құрып, әрі қарай балдармен, отбасымен бірге тәй-тәй басып кетуіне бір себепші болғанымыз бар тұғын. Маған аға... Бірақ алып қашып кеткен жоқпыз. Айтыңызшы, кім? Енді біздің... Аты жөнін айтпай ақ қояйын. Кішкене-кішкене өзгеріп айтамын. Мен де сыр елінің тумасымын ғой. Кім екен ол? Мен сыр елінің нағашысымын. Ой, нағашыларымын мен. Айтайын дегенім, жаңағы, енді қыз Ақбота сияқты болып отырды. Жоқ деп, мен үйден жаңағы осылай деген сияқты. Жоқ, бұл жерде алып қашу болған жоқ, ол ұзатылып та кетті ау деймін негізі. Ол әр қарай куә бола алмадық, ең бірінші куә болғанымыз. Ана кеште ұлға айтып қоямыз, өздерің қараңдар сайш деген сияқты. Сосын біз айтамыз, өзің қараң, не, сен көңілің бар ма? Оғызда десек, бар дейді. Қызға айтамыз, не, бұлай қымыз ішесің ба, шұбат ішесің ба, не десе, жақ, мен тек қана көлі ішем дейді. Колаң десе, коланың ішіне қымыздан жайлап құйып отырдық та. Содан қызық. Содан қызық. Қызық болғанда қызымыз қызып қалыпты қымыздан.
Сізде қызыл айтатын жарай, қай үйге барам деп, қай жігітке барам деп. Дәл солай болды. Бірақ артынан сол кісілерді біз, сол кісілермен жаңаға араластық, құраластық жоқ болып кетті да, бірақ ол кісілер тату тәтті, бақытты, ұзақ ғұмыр кешіп отыр қазір. Балалары ер жетті, қыздары бой жетті деген сияқты. Енді қыздың өзі келісіп отыр ғой, аға. Ол енді қыздың өзінің... Жоқ, ақыл. Қыздың қашып кетуі деп айтпаймын мен. Мен сенің ата-анаңды, ағайын туысқандарыңды ойлап отырмын. Қаншама шығын ғой алып қарағанда. Шығын-шығын деп қоймайды. Шығын болғанда білесіз ба, негізі қызды менің өзім төрт-ақ қыз асырап отырмын. Ертең менің қыздарым солай әкемнің жаңағы, олар сенің жолың мен қашып кету мүмкін, сенің бастап берген идеяң. Мен неге десең, әкемізге салмақ түсірмей ақ қояқшы, қаражат жағынан, басқа жағынан деп өткен себебі, қыз ұзататын үйге барсаң бар ғой, ана кісілердің жасаған, қыз ұзатуға жасаған, не дейтін еді, қыз артынан кететін заттарды. Дүниесінің өзі, ана жастардың әрі қарай бір үй болып, тек қана өміріңді сүр деген мен бірдей. Өткен себебі жасалынатын дүние қыз дүниесі өте көп екен. Соны байқағаннан кейін мен ойлаймын, та Алланың берген төрт ақ қызы бар, осылардың бәрін ертең жеткіземін, ұзатамын деп жүргенде ойбай ау мен. Көрдің ба не? Көйлексіз қалмаймын ба деп тойнап қоямын кейін. Ертең сенің ата-аналарың жаңа неғып жүрмесін, көйлексіз қалып жүрмесін, мен соны ойлап жүрмін, осыны алып қашайын саған енді бір артық салмақ салмай. Мен негізі ата-енемнің жағдайын ойлап отырмын бұл жерде дейсің ба? Өзің неше жастасың? Мен өзім 29-дан. 29-да болсаң, енді үйленетін жасқа келдік қалыпсың. Мен қазір мен елімді, туған топырағымды еске алып өтейін, сол жерде Хамит дейтін бір кісі болған екен. Әкесінің аты Қарашбай деген. Ақтөбе Олсар қыз ауданы Тәуіпсапқозының ар жағындағы Жайсаңбай деген елді мекен, менің туған жерім алтын орынды жерде. Сол кісіге, ау 29-ға келдің ғой, Хамит ау, қашан үйленесің десе. Білмеймін, әкем айтатта қояды, айтатта қояды деп, сенің де әкең айтатта қоятын болып жүр ау деймін. Сол ғой. 29-ға келген. Ерсе енді кәмелеттік жасқа толып алайын, отан алып қашам, бүгіннен бастап деп кәдімгідей ниеттен отырсың. Ал енді ел тыңдап отырсыздар ғой, бүгін міне өзінің уәдесін беріп отырған жігіт уәдесінде тұра алатын жігіт пе, тұра алмайтын жігіт пе, оны ертеңгі хабарда таныс боласыздар. Қош айтып кетіп қалғанмын ба? Сол енді төрт қыз асырап отырған сіздер, төрт құлағыңыз тең болсын. Осы жалпы қыз бала әкеге жақын болады дейді? Әкеге деп айтады. Деп айтады. Неге аға ойланып айттыңыз ба? Жоқ, өткен себебі менің келіншегім үйдегі жаңағы бір жақұт кісі да сондай бір. Сондықтан әкесіне де шешесіне де жақын. Әрине, әкенің қас қабағына қаралу ол бірінші анасынан басталады. Өткен себебі ол кісінің өзі менің қас қабағыма қарап отырғаннан кейін одан тәрбие алған қыздарым да солай. И сондықтан мен өзімді үйде бір патшадай сезініп жүретін азаматтардың бірімін, әйтеуір Аллаға шүкір. И сол қыздарымыздың әрине өзің айтқандағыдай рахатын көріп, қуаныштарында, ұзату тойларында сол. Қазір өсте отырып сендердің уәделеріңді алып кетемін ау деймін. Ақбұтақ ұзату қызымның бір ұзату тойына келесің ба сол кезде? Ән айтып бересің ба деген сияқты. Біздің тойға келгенде... Ел, естідіңіздер ғой, Ақбұта менің тойымда болады, қыздарымның ұзату бір тойында. Тоқтаңыз аға десек, а? Ертең біздің тойға да атсалысып кішкене әндеріңізді айтып... Мен қазақ елінде мені шақырған ел болатын болсам, мен қуана-қуана барамын. Сосын маған көп жағдайда айтады, бағаң дейді. Менің бағам сіздің көңіліңіз дейді. Баға жөнінде осы жерде шешіп алайық. Жоқ, көңіл, ол көңіл тапқан адамда ешқандай да не жоқ қой, шынымен де. Көңілге қарап шай ішкен жандарымыз деген сияқты. Сонымен енді жалғыз осы әншілік мамандығына ғана қарап қалған адам болсам екен, сондықтан басқа да табыс көздері болғаннан кейін мен әншілікті табысқа айналдырғым келмейді, қаражат басқа мәселесіне. Әншілікпен бір хайп қолағым келмейді дейсіз ба? Жоқ. Жақсы, енді аға, енді таңғы хабар бағдарламасын көрермендеріне өзіңіздің таңғы тілегіңізді жолдасаңыз. Таңғы тілек қалай болады? Негізі бар ғой. Көп жағдайда жаңа сіздің мынау 60-қа келген жасыңызда осылай жап жас көрінесіз деген сұрақтарды көп жаңа нелерді. Сол кездерде мен айтар едім, егер ұзақ жасағыңыз келсе, таңғы хабар көрермендері жайдары жүріңіз, күліп жүріңіз, анау мынауға көңіл бөлмей. Не ол пандемия келеді, кетеді, а біздер сіздермен осы дүниеде қаламыз. Сондықтан әрқайсыңызға күліп оянып, істеріңіздің бәрін тек қана жақсы, жайдары, көңіл күймен жасай беруіңізге. Сіздің жасыңыз 60-та ма сонда?
Қазір бір теманы айтып жүргеніміз бәрі қарай. Жоқ, екі бесте. Бірегі жасын үлкен шығар десем сізді? Екі бесте. Екі бесте сіз қой? Әйбет. Қандай кермете. Ендіше, аға, таңғы бар бағдарламасын көрмендеріне қонақ кәде... Қонақ кәде болады, не сұрайсыңдар, немді беріп кетейін, костюм шешіп кетейін ба, әлде ән айтып кетейін ба, әлде басым деген ба, екі жасқа. Елге тілек деген әніңіз орындан кіші. Елге тілек, қазіргі мұна пандемия кезінде сол елге айтылатын тілек сияқ, бастарыңа бақ қонсын қыдырменен, аспаныңда күн тұрсын күлім деген, кетсін қайғы қиынды қырым деген, той думандар бітпесін бүгін менен деп аталынатын, әннің де аты елге тілек деп аталады. Сіздерге оны орындайтын мен. Керемет. Арылмасын думан той даламыздан. Осылайық қария баламыздан. Ұмытайық барлығын қайғы мұңнон. Көтер көңіл өзгеден қаламыз ба. Бастарыңа бақ қонсын қыдыр менен. Аспаныңда күн тұрсын күлім деген. Кетсін қайғы қиындық қырын дерем. Той думандар бітпесін. Өмірде жарасым ғай елдің бәрі байса боласың бай бірлікпенен жеңейік бар тиында бірге туған бірдің баласындай бастарыңа бақ қонсын қыдыр менен аспаныңда күн тұрсын күлім деген кетсін қайғы қиындық қырым дерем Ой, думандар бітпесін бүгін менен. Әрбір жанның үйінде бақ орнасын, шат-шадыман қуаныш. Орнасын қазақ деген киелі туған елдің берекесі ешқашан жоғалмасын бастарыңа бақ қонсын қыдыр менен аспаныңда күн тұрсын күлім деген кетсін қайғы қиындық қырын дерем ой думандар бітпесін бүгін менен бастарың Қыдыр менен аспаныңда күн тұрсын күлім деген кетсін қайғы қиындық қырым дерем той думандар бітпесін бүгін менен той думандар бітпесін бүгін менен Өнерліге өріскен, талантты адам қашанда өзіне көрермен іздеп, тыңдарман тауып таусылмайды. Шыңның жүзін бағындырған кез келген әнші, бойындағы дарынның арқасында танымал болған айтпасақ та белгілі. Жақындағына Түркістан облысы Жетісай ауданында дуэт болып құрылған анасы мен баласы әлеуметтік желіде танымалдылыққа ие болды. Оған дәлел Ресей эстрадасының жарық жұлдызы Наташа Королеваның өзі жеке Инстаграм парақшасына отбасылық дуэттің орындауындағы «Жол тетюльпаны» әнін жариялады.
қазір Иса Байбақ пен Есенай Айтмағанбетованың орындауындағы «Жолтый тюльпан» әні ТМД елдерінде танымал бола түсті. Мен негізі анам екеміз ән айтып жүргенімізге бір 5-6 жыл болды. Сосын Инстаграмға жүктеп жүргем, бірақ ешкім бағалап. Сосын ТикТокқа қойғам ол «Жолтый тюльпан» деген әнді ТикТокқа қойғам. ТикТокта ол 470 мың қаралым жинаған. Сол ТикТоктан алып, Наташа Королева өз парақшасына қойды. Ән салған донататын талай отбасылар бар. Олардың арасында өнер танымал жұлдыздардың назарына іліккендер де бар. Бірақ шын саф өнер фонограммасы сәрі шынайылықпен ғана жоғары бағалады. Тыңдарман, жоғарыда айтып өткеніміздей, фонограмма мен ән салатын әншілерден әбден мезі болған. Түркістанның Жетісай ауданынан шыққан бұл отбасы тек ана тілімізде ғана емес, Ресейдің небір жарық жұлдыздарының әндерінде тайсалмай айта алады. Десек те қазақ әні қашанда төрден орын алады. Олай болса осы отбасының орындауында бір әнге кезек берейік. Бала кезінен мектепті кезде ән айтып жүрген. Енді бұл ұлым осы мен әле өнерімді жалғастырып келатым. Соған қызығып, қасында жүріп, гитара үйреніп, менмен бірге ән айтып, енді сол 5-6 жыл болды айтып атқанына. Иса есімді талантты бауырымызбен Есенай анасына амандық пен шығармашылық табыс тілейміз. Әнмен әлдилеп, термемен құлақтанып өскен біздің ұрпақ жаман болмасанық. Ең бастысы әнді жүрекпен айта біл. Сонда сенің тыңдарманың жүрекпен қабылдайды. Жайлауы жасыл жайқалып жатыр, әй гүлі Алатауымда. Гүлімдей жайна басырса бойына, еркелеп өскен ағылды. Қайырлы таң, жомарт жерім, ер жерім, өзендерім, көлдерім. Қайырлы таң, кер миықты, кең далам, құба жонды белдерім. Орманымда шуламай, суларымда туламай, ақбасты ақ тауларымда жыламай, ұйқысынан оянды бәрісінде таң нұрына бояулы, айдын көлде асырсап жүр қазаққу ақ таңмен амандасып. Қазақтың ассалаум алейкум, қайырлы таң, қазақ елі тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттық сазда бағдарламасы. Ендеше Ботажан, бүгінгі біздің тақырыпқа байланысты инста әлемде қандай жаңалықтар бар екен? Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырып алып қашу операциясы. Міндетті түрде Инстаграм желісінде өздеріңіздің пікірлеріңізді жазыңыздар, хабарласыңыздар. Және де біз өзіміздің таңғы хабар бағдарламасының атынан керемет сыйлықтарымызды табыстайтын боламыз. Иә, құрметті көрермен, алып қашуға жалпы көзқарасыңыз қандай? Сіз қолдайсыз ба, қолдамайсыз ба? Осы жайлы бізге қоңырау шалыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Ендеше инста әлемде қандай жаңалықтар бар екен? Бір шоу дейді. Шерхан Мырза дейді, ау, ассаламу алейкум, тек келісіммен алып қашуға болады дейді. Тек келісіммен алып қашуға болады, иә. Мен өзім ұзатылып келгенмін дейді. Қыздың ата-анасының келісімімен қызды ұзатып алған дұрыс сияқты дейді. Енді бұл... Өте дұрыс. Шерхан естідің ба? Дұрыс, дұрыс. Енді онда тұрған не бар енді? Ол ертең келісім бермесе ше? Енді өзің көріп тұрсың ғой, көрермендердің басым көпшілігі менің оймен жағы... Мен сөзімді қолдап отыр, менімен келісіп отыр. Айналайын, Ботажан. Ау. Біле білсең, кезінде біздің Қыз Жібек пен Төлеген. Білесің ғой, Қозыкөрпеш Баян Сұлу, Қалқаман Мамыр, Еңлік Кебек сынды біздің ата-бабаларымыз осы бізді сары жолмен салып кетті осы алып қашуды. Сол кісілерді өздерінің ғашықтарын, сүйген жандарын алып қашты. Ең басында ата-аналар қарсы болды, бірақ кейіннен келісімдерін берді. Соған байланысты ертең кім білет, сенің ата-анаң енді келіспей жатса, ертең мен екі ортада мен қалып қаламын ғой жылап. Шерхан, неге алып қашу операциясы неге тоқтатылмай жатыр? Енді Ботажан, енді қазір карантинге байланысты көп жағдайда. Мен бәрін ананы той жабайық, карантинге мынаны да жабайық. Мен той жабық жоқ қой енді. Енді мен былай алып қашам, менің алып қашу форматым бөлек. Айтайын ба қалай? Мен алып қашу үшін ең бірінші сенен вакцинаны сұраймын. Салдың ба, салған жоқ па? Салсаң мен алып қашам, салмасаң алып қашпаймын. Жақсы, әзірге ойлана тұратын сияқтысың. Қымбат көрермендер, сіздер де енді карантинге байланысты вакцина салдырыңыздар.
Елімізде енді қазір қиын-қыстау кезең бастан өткеріп жатыр. Соған байланысты карантин шараларын, сақтық шараларын қатаң түрде бір-бірімізге ағайын туысқандарға жеткізейік. Жақсы ма? Өз денсаулығымыз өз қолымызда. Тезірек тойға барайық, билейік, көңіл көтерейік. Иә? Иә. Сонымен біздің WhatsApp желісіне қандай пікірлер келіпті? Жақсы, сен соған дейін біз Instagram желісіндегі пікірлерді оқи тұрайық. Instagram желісіндегі пікірлерді оқиын, иә? Алып қашуға қарсымын дейді. Өте дұрыс. Алып қашуға қарсымын. Одан кейін келісіммен алып қашса қарсы емеспін дейді. Бұл енді көп жағдайда қыздардың пікірі ғой бұл. Енді әрине кез келген қыз енді өзінің болашағына балта шапқысы келмейді. Енді кәдімгідей ақ көйлек киіп, бір церемония салтанат түрде алып қашса, мысалы ұзатылып шықса, мысалы оған кез келген қыздың арманы деп ойлаймын. Дұрыс па? Сенің де арманың сондай. Екеуміз бірден келісіп алайықшы. Сен бүгіннен бастап менің үйімдегі жаңағы аға жеңгеммен, ата-аналармен танысып, қалың малымды келісіп, сосын алдарынан өтіп ұзатылып кетсейші. Ал ертең ақ батасын бермей қойса ше? Береді деп ойлаймын, енді қанша уақыт бірге танысамыз. Жақсы, қымбат көрермен, онда бүгіннен бастап мен Ботаның аға жеңгесімен танысамын, сіздерге айтатын боламын. Енді Шерхан, ақ батасын бермесе, өзім сенімен бірге қашамын. Міне, біз дайын, ендеше алда уақытта қымбат көрермен той. Жақсы, әрмен қарай WhatsApp желісіне келген пікірлерді оқып өтейік. Сәлеметсіздер ме, Шерхан, Бота, мен Шардардан хабарласып отырмын, Назира әпшелеріңмін. Бүгін қыз алып қашу деген тақырыпқа пікірімді айтайын деген. Қыздың келісімімен алып қашып жатса еш айып жоқ. Ал бір көріп қыздың еркінен тыс зорлап алып қашу нағыз надандық, жабайылық, өз басым қарсымын. Ұзатып, сырға салып алуға жағдай болмаса, қызбен сөйлесіп келісіп үйленуге де болады ғой деп. Иә, қайырлы таң. Алып қашып тұрмысқа шықты, қазір міне 36 жыл болды тәубе. Немере сүйіп отырмыз, өзімізде 5-6 қызды алып қашты, Құдайға шүкір, бәрі де үлкен отбасы болып отыр. Ол сол кездің бір қызық кезеңі, ішінде жүргендерде бар, танымайтындар да бар, бәрі бар, бірақ ешқайсын танымайын. Бірақ сол қосқандарымыз үй болып кетті, қазір есіме алып қуанып отырмыз. Қосқан жастарың бақытты болса, мың бақыт қой деп өзінің ойын білдірді. Әбді Момынов, Ералы, Нұрсұлтан қаласына менде алып қашқам, еш қиындық болған емес, ортамызда бақыттымыз, екі қыз, бір ұлымыз бар, алты немереміз өсіп келеді деп өзінің ойын білдіріпті. Қайырлы таң хабар ұжымы, сіздерді тұрақты көрермендеріңіз Түркістан облысынан Гүлжан әпкеміз жазды. Бүгінгі тақырыпқа айтарым, мені алып қашқан бірінші танысқан күні жолдасым маған звондап, кездесіп танысайық деп, мен қандай жігіт екен деп көріп білгім келіп кездесуге келістім. Содан соңы осындай болды. Қазір шүкір 12 жыл біргеміз, 3 жыл бір қызымыз бар, өзінің ойын білдіріп осылай Түркістан облысынан. Қандай керемет? Керемет. Құрметті телекөрермендер, біздің әріптестер дайындаған бейнесюжетке назар аударыңыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар. Кішкентай балалардың түрлі әлеуметтік желілерде күрделі математикалық есептерді, амалдарды ойша есептеп шығарып жатқан көрген боларсыздар. Бүгін соның сырын білу үшін менталды арифметика мектебіне келдік. Қазір балаларды тексеретін боламыз. Мен өзімнің ойыма келген бір-екі санды жазамын. Қазір Дарыннан сұрайық. Дарын, бізге мына есептерді шығарып бере аласың ба? Өзім есептеп көрсем де бұл есептердің жауабын шығара алмас едім. Жауап дұрыс. Жарайсыңдар. Мамандардың айтуынша абакуспен, яғни есеп шотпен жұмыс істеу, балалардың миының екі жақ жарты шарының үйлесімді дамуына әсер етеді. Бұл бізде енді балаларға өте жақсы әдіс. Балалар бұл шотта екі саусағымен жұмыс істеу арқылы миының екі жағында дамытады. Және сонымен қатар балалар интеллектуалды жан-жақты дамиды. Бұл жерде фотографиялық есте сақтау, жылдамдық, логикалық ойлау, бір тапсырманы жылдам және тез арада орындауға бейімделеді балалар. Менталды арифметика түрлі деңгейлерден тұрып, толық үйренуге 4 жылды қажет етеді. Бірінші деңгейде балалар бір таңбалы сандардан бастап шығарады. Бізде 10 деңгей бар бағдарламада. Бірінші деңгейде бала 100% осы есепшотпен жұмыс жасайды.
әр деңгейге қанша уақыт кетеді үйренуге сонда? Бір деңгей 4 ай уақыт болады. 4 айдан кейін тест тапсырып, келесі екінші деңгейге өтеді. Бүгінде елімізде менталды арифметикаға үйрететін мектептер көп. Мұндай мектептерден шыққан балалардың қабілетін көріп, сүйсінген Еркін Наурызбайұлы екі баласында менталды арифметикаға оқытқан. Мына математика сабағынан өте қиналған жоқпыз. Қазірде мына сабақтардың барысында есеп шығарып болсын, қай сабақ болсын, өздерінің талпынысымен сабақтарын шығарып, өздерінің ойларын жеткізе біледі. Мынау бастауыш мектепті, жай мектептен бастадық. Қазір жоғары, одан да жоғары лицейде, математикалық мектепте қазір оқып жатыр екеуінде. Жетістіктері өте жақсы. Мен менталды арифметикаға 6 жасынан бастап келдім. Қатысып жүргеніме 4 жыл болды. А бүгінде жасың нешеде, Дарын? 10-да. Ата-аналарың, ұстаздарың мына тұрған кубоктардың барлығы сенікі деп жатыр. Мені таныстырасыз ба? Бұл қай жақтан келген кубоктар, қай жақтан келген мақтау қағаздары? Ал менталды арифметика бойынша мына бір мақтау қағазын түсіндіріп бере аласыз ба? Қайдан алғаныңды? Бұны мен Малайзия астанасы Куала-Лумпур қаласынан алдым. Жарайсың. Мынау Малайзиядан келген кубок. Малайзияда. Екеуі бір жарыс, иә? Иә. Жарайсың. Ал Малайзияда жарыста қанша елден адамдар келді, қанша елден балалар келді, білесің бе? Есіңде ме? 12 мыңнан астам бала келді. Солардың арасынан сен бізде 3-ші орын алдың, иә? Қателеспесем. Иә. Жарайсың, Дарын. Кейде менталды арифметика үйірмесіне баратын баланың барлығы арифметикалық тапсырмаларды орындауға қабілетті болмауы мүмкін. Оны да ескерген жөн. Бір жігіт үйленді жақында, білмейді жарының атында. Достары үйіне әкеліп берген соң ие боп қалған ғой жас қызға. Я, 80-ші жылдары. Ассалаумағалекім. Қайырлы таң. Қалдарыңыз қалаймыңыздар ма? Әйтеуір мен ботамды алып қашып кетіп жүрмеңдер жәйтеуір. Бұл кім? Мен алып қашуға келген жоқ па? Қашайын. Естесі па? Не, бұл сіздер... Таң атпай. Не, ойын сол орталығы ма не? А? Жоқ, кім ол? Саламатсы. Айналай. Мен жұмда не бар? Кескен жоқпын әлі. Мынау. Жандос, мынау не жағдай? Сіз кімсіз? Мен жанды бебе оқыған бе? А? Қымбатты көрмей, бұл не өп көтті өзі? Бісміле. Жоқ, мен жұмда нең бар? Мен бүгін алып қашам деп отсам, сен... Жоқ, кім мынау? Мама. Машалла, бісміле. Жастар, куәдіріміз, куәдіріміз, куәлікке жүрәдіріміз. Қанда қақ қасында, бұл күнде халық қасында тұрайын өшір дейінді. Жақсы. Кім бұл? Бір бар ма бір? Көңілге үйт көтеретін жақсы болса? Мен осылай алдайым деп отырайын. Қымбат көрмендер, бұл кімде өлесіздер жалпы? Кім кешіріңіз, басыңыз бас кейіңізді шешесіз бе? Егіз бәрін бота сен үшін дайындаған негізі. Еранбек! Мен қалайсыңдар? Жақсыңдар ба? Қалайсың? Шүкір аманшылық. Қалың қалай? Қалай жағдай? Қанша жалдандыңыз? Бәрін қойшы, кімде өліп қалдым? Білмеймін мен дайындап қалған шығарды білемін. Не деген тосын сүйім, мұнау, мәсі! Бәрі жетті қошын айтай. Дәл қазір бағдарламау бастамасын айта кетін шырқан сөзінді бірейін. Амаз, ренжіме.
жаңағына мына Алматының кептесін білесіз тұр, жаңбыр құйып тұр. Мына Сарағаштың жігіті бар. Нұрлан мен Айзада отбасылы. Екеу қаңғы бүкіл жол ережесін бұзып жеткізді. Келіп тұрған себебім сол, екеуміз ренжісіп қалдық қой. Иә, сондықтан кешірім сұрайын деп, мен әдейі аюдың қонжықты басқысын киіп келіп отырмын айдалай. Иә, сондықтан дос боламыз ба? Иә. Кешірдің бе? Мен қазір жылаймын. Кешірдің бе? Кешірдің бе? Ешқандай қатысы жоқ. Мен ана мен ән айтам барып. Кешірдің бе? Сол ардақтағай. Иә, кешірім сұраймыз, бар жақсылық тілейміз. Екеуміз білесің бе, Мейрамбек Бесбаев пен жатастырып отыр. Ақботан Мейрамбек пен ұрысып қалыпты дейді. Екеуі екі тұлға ғой деп отырмын. Мен шатастырмаңдар Бесбаев пен. Мен Мейрамбек тауып алдым. Сондықтан бүгін көңіл күйін көтерейін деп кешірім сұрауға келдім. Ой, не деген ерлік, не деген мына қандай азамат, иә? Мен қабылдамайтын емес. Бір қонжықпен келдім, не ол? Болған екен. Болды ғой, болды. Көп рахмет. Давай. Бас кесет. Рахмет. Жақсы. Давай. Рахмет көп. Рахмет. Құрмет көрермендер, өткен бағдарламада енді Мейрамбек менің әріптесімді ботаны ренжітіп алған болатын. Сол себепті міне алдына келіп керемет салтанат түрде жігітше кешірім сұрады. Сонымен қабыл аламыз Мейрамбекті? Иә, қабыл аламыз. Жамандап отырсаңыз жоқ, қабыл алмаймын мен деген. Мен көкпеттен, көкпетпін. Мен ойладым, сен алып қашу операциясын әзірден бастап дайындап қойды деп. Негіз бас солай басталған. Просто Мейрамбек мені саған сындырмай қойын дедім. Мейрамбек, көп-көп рахмет. Мен сені кешірдім. Кәдімгідей қызғанады екенсің бар ғой. Алдағы уақытта мен де осы әріптестерім сөйтіп көрмесем, мен ойладым, қазір ботаны алып қашып кететін шығармын. Мейрамбек Атыраудың тумасы ғой, батысқа барып бірден. Сен бірден бере салдың ғой жаңағы. Қалай бермесің, мен ушкаға келіп отыр ғой. Жалпы жібер, жібер деп. Мен не істеймін енді мен деген. Мен рамкадамын ғой. Мен ештеңе істей алмаймын. Мен ешкім емеспін. Саған екеуміздің бірге болғанымыз көрілмейді деп. Сол енді сондай ма? Жонсаға деп кәдімгі болса. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің тақырып алып қашуға қалай қарайсыз? Қызықты оқиларыңыз болса бізге жазыңыздар, қоңырау шалыңыздар, және де біздің таң хабар бағдарламасының атынан ең керемет пікірлеріңіз болса осындай сый сипатқа ие боласыздар. Сонымен кезінде 80-ші жылдардың басы, 90-ші жылдардың аяғына дейін осы алып қашу процесі өте қазіргіден қарағанда басым болды, иә? Өйткені ол кезде дискотека, кәдімгідей жам тұрған, шоқ қыздары, біздің аға жеңгелеріміз жағып бидің түбін түсіріп, біздің қаладан келген жаңағы біздің ағаларымыз ауылға келіп қыздарды алып қашқан, иә? Таныспай жатып, көрмей жатып, бір көреді, танысады, бірден алып қашады. Қандай бақыт қазір біздің аға жеңгелеріміз осы бір шаңырақтың астында бала шағаларының қызығын көріп, ырзық несібелерінің кәдімгідей молынан жаңағы нелерін бақытты баянды ғұмыр кешіп жүр ғой. Мен түсінемін, сенің көңіл күйің көтеріліп маған кәдімгідей әсер етіп тұр ғой. Ота, көңіл күйің қалай? Ой, көңіл күйді сұрама, керемет. Сенің құрметіңе бүгін білмеймін, біздің 85 карат алмас кәдімгідей ән айтқысы келіп отыр бар ғой. Қандай ән? Мен негізі туған күніме әлі біраз уақыт бар еді. Алып қашу жайлы десе. Алып қашу жайлы, иә. Бұл да Мейрамбектің несі емес пе? Жоқ, жоқ, сен туралы, сен алып қашам деп отырсың, сен үшін айтып берейін. Мен айтып қойсаңдаршы кішкене. И сен енді мен биге шақырсам болады. Өзім сұрап аламыз қазір. Кеттік енді Шайқымбат көрмен 85 каратқа әнін қабыл алыңыздар. Шешек бауырын көнбесе кер, бергілері ауылға келмесе кер. Бүгін кешке келемен кездескенше, алып қашам мен сені бермесе кер. Мен сені алып қашам, алып қашам, алып қашам. Менің атанама
Жұмысын ауылды жалықпасын. Мен сені алып қашам, алып қашам, менмен бірге баруға қорықпасын. Мәңгі жарын қыламы уайымдама. Жұмысын ауылды жалықпасын. Жақсы, қымбат көрермен, біздің тұрақты көрермендер таңғы хабар бағдарламасы сіздерді әр қашан көңіл күйлеріңізді осылай керемет көңілімен көтереді. Ене ішінде тұрсың? Бастаймыз ба? Бастай. Болды, ойнадық, күлдік. Бірміз, екіміз қоймайсыңдар деген береме екен. Не болып сонша ма? Кішкене де білдіріп жатқан сияқты. О, қызғанышыңыз мен. Мен де қоқтайын. Сонымен кезінде енді өзіміздің немізге алып оралайға, тақырыбымызға. Кезінде біздің 80-ші жылдардың басы мен 90-ші жылдардың аяғында кәдімгідей дискотекаға, қаладан ауылға жігіт келіп, сол кезде қызықтың бәрі сол кезде басталды ғой негізі. Yeah. Біздің аға жеңгелеріміз, ата-аналарымыз сол кезде, о, біздің әкелеріміздің сол кезде мінезін айтсайшы. Көзбен танысады, алып қашады. Қандай бақыты, қазір мінде бір шаңырақтың астында тату тәтті баянды ғұмыр кешіп жүрген жайлары бар. Мен қазір ойладым жаңа, Мейрамбек, сен алып қаша ма деп, ертең соңы қалай болады деп. Ай, оны да ойладым. Мен Мейрамбек сені алып қашса, мен алдағы уақытта асызатпен жұптасып жүргізетін шығармын, не? Сөйтіп ішетін шығармын. Одында Мейрамбек екеуің жүргізіңдер. Мен асызатпен жүргізейін мұнда. Көңіл күйім болмайды. Енді аңдан кейін қандай көңіл күйің болмайды? Сен енді алып қашам дегенше көрдің ғой Мейрамбектің тірлігін. Жылдам екен жігіт. Осылай кішкене арасында. Жақсы. Оған да көндік. Көндік, ертең бұйырса онда сөйтіп шешейік онда, иә? Құрметті Жандос аға, Саят аға, алдағы уақытта Мейрамбек пен Ақбота жүргізсін, ал мен Асылдатпен жүргізейін. Сөйтіп шешеміз бе? Шығып кетейін деймін ба? Шығып кетсін бағайын. Жақсы, біздің инста әлемде қандай оқиғалар бар екен? Құрметті телекөрермендер, бүгінгі біздің тақырып алып қашу операциясы. Осыған орай біздің инстаграм желісіне міндетті түрде өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырыңыздар, хабарласыңыздар. Сонымен қатар біздің таңғы хабар бағдарламасының сіздерге ұсынған керемет сыйлықтары бар. Сондықтан қымбат көрермен, қапы қалмаңыздар, осындай сый-сыйпатқа ие болыңыздар. Біздің инста әлемде қандай пікірлері бар екен бір шоу өтеге. Иә, әркімнің өзінің арманы бар ғой. Үйден ұзатылып шығу, алып қашу біраз адамды өмірін қиындатып жатыр дейді. Енді алып қашуға байланысты өзің білесің, иә? Енді қыздың өміріне балта шабумен тең ғой. Иә, дұрыс айтасың. Өрімдей қыздарды, жас қыздарды біздің замандастарымыз алып қашады. Ертең ол өмір білмеймін ғой, енді оқып тұрады. Енді менің ойымша кейбір жас жігіттер жауапкершілікті сезінбейтін сияқты. Егер жауапкершілікті сезінсе, өзің білесің, отбасы шағын мемлекет екен, иә? Сол себепті екі тарапты да сөйлесіп, жаңағы екі құдалар төс қағыстырып, алдарын өтіп, алып кетіп жатса, үлкен тойды жасап жатса, осыдан артық не керек? Иә, енді бұл отбасы деген шағын мемлекет қой. Кез келген жігіт саналы түрде осындай қадамға бару керек. Бұл енді үлкен жауапкершілік талап етеді біріншіден, дұрыс па? Ертең ол деген бір-бірін танымай жатса, білмей жатса, бірден бір шаңырақтың астында балалары өмірге келеді, одан кейін бірден ажырасып кетіп жатса, ертең балаларға қиын емес пе? Балалардың болашағы не болмақ? Сондықтан қымбатты жігіттер, қазірден бастап ойланайық, бірден саналы түрде осындай қадамға барайық. Жақсы ма? Ботажан, бізге Түркістан облысынан хабарласқан көрермен бар, байланысқа шығып көрейік. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Қайырлы таң. Қайырлы таң, айналайын, Шерхан Ақбота. Қалайсыз, жағдайыңыз қалай? Жақсы, ұрыспаңдар екеуі. Ұрыспаймыз. Жарастайсыз екеуіңе. Жақсы, ұрыспаймыз. Өткен бағдарламада Мейрамбек енді Ботаның көңіл күйін түсіріп қойған болатын, соған байланысты бүгін енді кешірім сұрап, Бота қабыл алды, сонымен көңіл күйін жақсы. Қой, ауыспаңдар, осы жұп әдемі жарасып тұрсыңдар. Соны айтып, бәрі негізі көре алмайды бар ғой, сіз болмасаңыз ше. Айтып қойыңызшы осы, бізге жиі-жиі хабарласып осында сөздеріңізді. Мен мынау Түркістан облысы, Төрткі деген ауылданмын. Иә. Мына алып қашу операциясы дегенге мен өзім бір жағынан 50% қасымында, 50% дұрыс деп ойлаймын. Баяғы заманда біздер енді біз 50-ден асып кеттік қой, 54-теміз. Сендердің де мама папаларың 50-ден асып кеткен кісілер шығар. Сол кезде бізді бәрімізді алып қашқан, бірақ сөйлесіп
сөйлесіп жүрген бір-бірімен сондайлар ол кезде ұзату деген жоқ тұғын. Сізді алып қашты ғой? Иә, тек қана алып қашты тұғын, мода ол кезде. Немен алып қашты сізді? Бізді, мені жигулимен қазірді. Жигулимен, сол жигули бар ма негізі? Жоқ, енді қазір ол білмейін болып кеткен шығар, жолдас балдарым. Сондай алып қашып, мен жаңа үйге баняға барып келем деп шыққам алдап ше. Сөйтіп мені алып қашып кеткен, осы Шаян деген жердің қызымын өзім да. Шаянды білесіңдер ма? Иә, Шаян деген жерді білеміз. Сол анау сіздің туысқандарыңыз ана баняның заттарын қайтар. Өзің алып қашсаң кете бер деп айтқан жоқ па? Жоқ, ол өзіме қалды ғой, сол баняға барып естелік болды. Бірақ қазір енді кейіннен халықтың көзі ашылды, бір-бірменен астраген. Ол кезде ұялатын қыздар ше, мен мынандай жігіттен жүріп жүрмін, мен ұзатыңыздар деп айтуға ұялатын да. Сосын жаңағыдай келіседі де екеуі алып қашып кетеді. Ағаммен біраз жүрдіңіз ба негізі? Ау? Ағаммен біраз жүрдіңіз ба? Енді бір 5-6 ай сол Алматыда оқығам, Алматыда танысып, Алматыда сол жүрдік. Бірақ кейін 4 күн ғой енді мына 4 күнде тұрамыз қазір. Мысалы, бала шағам бар, 2 келінім бар қазір. Мысалы, бота қолдамаймын дейді, 5-6 ай тым аз сияқты дейді меніңше. Енді аз болса да жақсы көріп үйленсін ғой енді. Мейрамбек, қойсайшы болды. Қазірден қазір бар ғой енді, шынын айтсам ше осы келісіп алып қашып жатыр ғой бәрі. Келісімен ұзатылып жатыр ғой. Бірақ соның көбісі почти 50% ажырасып кетіп жатыр ғой жастар ше. Одан жаңағыдай алып қашып кеткен дұрыс ау деймін. Жаңағы бір біріне күшті не болады да жаңағы қырсырларын білмей, кейін біліп, бір-бірменен тату тартып кетеді деп ойлаймын. Ал анау жүріп, бір жыл, екі жыл жүріп, бір-бірінің қырсырын біліп, үйіне келіп, уже кейін бір-бірінен надоел болып ажырасып кетеді балдар. Сондай анадай. Одан кейін анау тойға кеткен шығынды айтсаңызшы. Амал жоқ енді. Сол бүгінгі айтарларым, мейлі жастар бақытты болсын, алып қашпай ақ, қазір келісіммен үйленіп жатыр ғой. Солар бақытты болсын, жастардың қызығын көріп жүре берейік осы сендердің барлығын. Рахмет, рахмет. Келе жатқан жаңа жылыңыз құтты болсын. Рахмет, осылай бізге таңғазармен хабарласыңыз. Мыңда бір рахмет, жаныңыз жамандық көрмесін. Қымбат көрермендер, дәл қазір хабар арнасында таң хабар ақпараттық сазды бағдарламасы, ал бізде жарнама. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қымбат көрермен, дәл қазір таңғы хабар бағдарламасында керемет қонақ, керемет дарын иесі Сағыныш Сенбі. Құрмет қошеметтеріңіз аймаңыздар, қарсы алып қашу болып жатыр екен бүгін. Қыздарыңыздың бәрін дайымыз, дайымыз. Біз енді алып қашпаймыз енді. Біз алып қашып алғанбыз. Алып қашып алдыңыз. Иә. Қанша жыл болды? Қанша бала, қанша немересі болды сіздер? Бірден содан бастап кете береміз. Содан бастайық. Махаббат жайлы болып жатыр екен, ағыр алып қашу. Енді алып қашу дегенде біз енді қазақтың салтымен барып қолдан алып кеткенбіз. Сырттай ғашық болдық. Жаңа сіздердің бағдарламаңызға келгеннен бастап экраннан көріп отырмыз, қалай алып қашу керек екен деп. Енді алып қашу операциясында болған. Неше рет болдыңыз? Екі қызды алып қашқан. Екі қызды? Біреу өзімнің туған кластасым деп айта берсем. Соның қазір құдайға шүкір 4 баласы бар. Содан кейін екінші жиенім, оның қазір 2 баласы бар. Енді алып қашу деген кезде адамына қарай заманы, заманына қарай амалы дейді ғой. Сәлден эмоцияға беріліп отырмыз. Енді кешірім сұраймын. Сіз бағдарламаға келу оңай емес. Тең бойлы Ақботаны көріп, сізді көріп біз. Рахмет көп көп. Негізі карантинде өзі сіздерді көру деген арман болды ғой. Карантинде бір тірі адам көрсе қуанатын болдық қой. Сіздерді қуанып шынымен мен Аллаға шүкір қуанып отырмын. Иә, ендеше бір кезінде бір қызықты оқиғаларыңызды айтып бізді бір қуантыңызшы. Иә, сол алып қашуда нағыз осы тақырыпқа сай екен. Бүгінгі тақырыбы дейді сіздердің осы бүгінгі таңғы хабардың. Біз өзім жиенім болған Қуатай деген, қазір бар Құдайға шүкір, екі жаңа бұрыл бір қызы бар. Соған жаңа Жанат деген келінімізді екеуі бірін-бірін көрген. Қай жақта той томалақта ма? Той томалақ демес, автобуста көріп қалған.
автобусы көріп қалған? Ана санияқты отырған, ана санияқты отырған, екеуі арасында контакты болмаған. Кәдімгі баяғы ғасырдағыдай болған. Жай жолаушы болған осы. Жолаушы келетқанда қызды көрген, бала ананы көрген. Сонымен маған жаңа кісінің ездесіз ондайды қуандықтың жәжейін. Ана қызды, ана қыз бала қалып қашымыз еректі. Содан сөйіп қызымызды алып қашып, бір ұл, бір қыздар бар қазір. Содан мен бақыттымын, Думан деген микроинда тұрады қазір, думандатып отыр. Сонда ол деген алып қашты автобуса, қайта анау нені төлеп па өзі? Проез төлеп па? Олар сол проезді төлемеді, өткені ол ана жақта отырды, мына жақта ұяң болатын. Бала ұяңда болады. Бала енді қыз көрсе өзіне тентіреп кететін бала болған. Бала өте ұялшақ, Құдайдың берген өзінің жүрегіндегі бір ұялшақтығы, өзінің белдігі бар дейсіз ғой, иә? Иә, жасандылығы жоқ, өзі сонда ұяң сіздің бойы Шерхан сен сияқты енді. Сен сияқты өте духы жоқ. Бірақ ішкі жан дүниесі сол қызды ұнатқан. Соны алды. Ол қызымызды үйге апардық, 4 сағатта әйтеуір көндірдік. Ел болып жұрт болып ағайын. Енді көндіру процесі ұзақ болған сияқты, 4 сағат болды. 4 сағат созылды. Ол мына қолдар кетті ғой міне, келіннің қолына сіздер қалды ғой. Қызық еді. Қазір Құдайға шүкір келініміз мұғалім ұстаз. Ініміздің жары болып, бағы болып, сол үйдің жәннаты жұмағы болып отыр. Міне біздің өмірден өткен шын осы. Осы 21-ші ғасырда болған. Анау неге үйдің іргесіне үлкен кісілер жатты ма? Үлкен кісі жоқ, енді ондайға апарған жоқ, енді асыра сілтеушілік болып кетпесін. Ойбай апарды деп жоқ. Жүрегінде де иманы бар екен. Енді қанша дегенмен бірін-бірін сырттай көрген ғой. Ал іштей көретін болса, енді ол бір бөлек нәрсе. Сырттай көргеннен кейін уақыт солай келді. Балада кішкене өзі асықпай жүрген бала ғой. 27-де еңкейіп 28-ге шалқайған кезде бала. Екеуін қол ұстаса да. Енді аға, сіз алып қашу операциясын қолдап отырсыз ғой соған қарағанда? Енді мен енді көп қолдамаймын. Енді біздің ұлттық салттық дәстүрімізде алып қашу деген енді ол қызды алу деген болады, оны білесіздер, баяғыдан келе жатқан. Бесігінен атастырып қойған қызды. Иә, менің ойымша солай дұрыс сияқты аға. Бесігінен атастырған, иә, содан кейін ол қалай қыздың дауы болған, енді оны біз жанында болмадық, енді ол әфсана ғой, ауыздан ауызға естілген, ата бабамыздан қалған нәрсе. Бірақ кейін ол қыз жігіт ұнамай қалуы мүмкін қызға кейін. Көрдіңіз ба? Содан кейін қыз басқа жігітті ұнатады. Шын сүйгендер қосылмайды, қосылғанмен бір болмайды деген. Әнде деген емес. Содан кейін анау алып қашу негізі осы кеңес заманында белең алып кетті ғой көбіше. Енді ол кезде біздің қиыншылық кез болды, мүмкін сол жағынан осындай қадамға барды ма? Адамына қарай заманы, заманына қарай амалы деп айтады. Yeah. Абайдан келе жатқан сөз бар, жасырасың жоқ, бар бабаларға сүйенесің. Ол замандарда алып қашу болған. Бір қызды көрген, сырттай келгенде ақырын ұрын келген сырттан. Мынау бөктерлер таудың ішімен, тастың ішімен келгенде атқан көргенде алып қашып кеткен болған. Артынан келген ағайын туысы келген, сені қыздың сұрауы жоқ па деп. Сұраусыз қыз болмайды, кәдесіз қыз болмайды, қызы бар, назы бар дейді. Кімнің болса да әркімнің кірпі баласы өзін аппағым дейді. Сондықтан ол жұмсағым дейді, кешірім сұраймын, қарға баласын аппағым дейді. Сондықтан енді сәл мына карантинде ми ашып өзі қай сөзді айтарын білмей қалдым. Не оғамыз білмей қалдым. Бағдарламада сіздерде керекше мына позитив дейді, мотивация дейді, ол сөзді түсінбеймін бірақ қанша дегенмен. Бірақ осындай сіздерге осындай көңіл күй керек екен. Осындай бағдарламаларыңыз, таңғы бағдарлама, таңның атысымен күннің батысына дейін жұрттар ішіп-сыпай көре берсін. Мысалы мен енді осы алып қашуды жалпы өзім қолдаймын. Неге? Өйткені қазір енді көп жағдайда жастарымыз енді танысады, жүрет бірнеше жыл ішінде жоқ па, қорқатын болып қалдыр. Бірден кіріп кетеді. Жоқ, жаңағы бүйтіп қарап жатқан ғой. Алып келейін деп. Қамазды да. Алып келейін деп. Енді мына сахнада бірдеңе тұрғанда мылтық болса атылу керек. Құмыра болса ішінде қазір менің әнімнен кейін бір жылан шығып кетті. Қазір хабардан кейін бір беріп берсе. Иә. Құмыра жақсы. Енді одан кейін жастарымыз енді қазір көп жүрет, бірнеше жыл жүрет, жүргеннен кейін енді мынадай жағдайлар болады. Үйленеді, үйін дүркіретіп жасайды. Кәдімгі 5-6 миллион ақша кетеді. Одан кейін бірнеше айдан кейін бәрі таусылады. Енді бұл қазір енді қазір ғана бағдарламаны мен көріп отырмын, келген кісі осы үйлену алып қашудың аяқ жағы жақсылыққа апармайды деп атап. Енді әркімде әртүрлі. Құдай сана берсін дейді. Әркімнің санасына танымайтын адамдарда Құдай кейде ойлап атасың, бірмен бір бақыт болып кетеді. Ал кейбір емдер енді әркімнің әртүрлі. Қазіргі заманда енді ешкімнің жағдайы жаман емес деп ойлаймын, Аллаға шүкір. Просто өздерінің көңілдерінің ниеттері айланып сол дүние десе дүниеде тұр. Енді не керек жастарға? Yeah. Бір нәрсе ғана жетіспейді, оны ешкім таба алмайды. Ол да бір қазіргі заманның өзінің бір тылсым дүниесі. Сондай ешкім сезе алмайтын, әйтпесе не керек? Бәрі бар ішінде. Ол үйленіп жатқан бірін-бірін танымаса да, екеуі екі жолға түсіп кетеді кейін, анау өз жолымен, анау өз жолымен. Енді ол өмірдің заңдылығы, әркімнің тағдыры ғой. Құдай тағала тағдырымызға не жазады? Ол тағдырыңа ренжуге де болмайды. Көп жағдайда енді қыздарымыз енді осы алып қашу процесіне саналы түрде барады, өйткені әке шешесіне салмақ салғысы келмейді. Бір жағынан ол да бар. Қазір бағдарламалар да көп болып жатыр, өздеріңіз көріп жатырсыз, енді аттарында түстерді түсінбей ақ қояйық. Қазіргі уже адамның көзін үйреніп келе жатыр. Қазіргі жаһандану заманы. Адам заманына қарай өмір сүру керек, әйтпесе жаман адам болып қаласың. Қазір мен нерге барып, мен анаған қарсымын, мен мынаған қарсымын десең, бүткіл сенің әлемді болып жатқан нәрсеге сен қалай қарсы боласың? Бұл өйткені бүткіл қоғамда болып жатқан ол өзінің бір
бағыты ғой қазір. Қазір сіздің мына киіміңізді қараңыз, ақботаны қараңыз. Бұрынғы көңіл күйлер басқа еді. Қазір формат өзгеріп, мен хабардың сіздердің адам көңілмен бұрын кеп отыратын едік. Қош келдік. Сәлеметсіз бе? Иә, мен Қазақстан Республикасының азаматы. Еркіндік бар ма? Бұл бұрын болды енді сондай. Қазір енді халық шаршады ғой одан. Енді сіз қош келіпсіз дегеніңіз біз лайге отыратынбыз. Костюмімізді үйтіп қойып. Қазір мен сізбен мына жақпен де сөйлесіп, мына жақта әзілдеп, мына жақпен қарап енді бұл жерде актерский кәдімгі театрализованный сіздерде халықтың іші пыспау керек. Иә. Мен таң өлең айтсаң да жаның жеп айтасың дейді. Кейбір өлең айтқанда бүйтіп тұрсаң да ол неқ бұл? Кішкене билесе, үйтсең. Одан кейін таң азанмен саған біреуге ақыл айтып отырсам қайсың ғой? Таң атпай енді адам өзі миың енденді қосылып, енденді шай ішіп, енді табағың жеп жатқан біреу нервіңе тисе ол да жаман ғой. Демек мына карантин уақытында әзір. Иә. Сонымен содан кейін жалпы автобустан кейін біреуді алып қаштыңыздар ма негізі? Одан кейін мені алып қашу операциясына үзілді қарсы өзім не болдым? Қарсы болдым, өйткені ол кезде күнәміз көп болды ғой, жаспыз ғой. Иә. Мен 27-дегі енді өмірдің баспалдағын көріп, ой алып қашу керек екен, бүйту керек екен. Енді ол кезде көңіл осы екен деп. Қазір енді уже 40-қа келдім, ақыл тола бастады. Осы роншақты өмір ғана 40-қа келдім, өзімше ақылды болып. Қазір жаңа салып қашу бағдарламасында өзім қателіктерімді түзеп, бірақ енді олар жаман болған жоқ. Құдай тағала енді себеп қылып бірінен бірін қосқан. Қазір жаңа кластасым да бақытты, өздерінің бала шағалы бар. Енді ол кезде қызық қой, 230 мерсімен апарғанбыз жаңа айдын деген кластасым әйел. Алматыдан өзі сөйлесіп жүрген, сырттай көріп жүрген ода. Енді досым өстіп алып қашайық деді. Ә, болды енді, барып сөйлесейік, әкеп сөйлесіп, келісіп, 2005-2006 ғой дейді сол жылдары. Сөйтіп ауылға барып, жаңағы тойлатып, ойнатып, гүлдетіп, келімізді түсіріп берді досымызға. Одан кейін бір ұрсып қалған жағдайда енді осы сағыныш сен кінәлісің менің өміріме деп ондай болған жоқ. Енді олар өйтіп ұрыспайды, өйткені әйелің сені сүйсе сен де оны сүй дейді. Негізі жүріп жүрген адамдардың арасында да өмір бақи кластас болып үйленіп жатқандар да бар, кейде бүйтіп кетіп жатады. Иә. Ал түсінбейсің, бұл тылсым нәрсе. Қазір танымаймыз біз Алақбодан, мен танымаймын, сіз мені танымайсыз мысалы. Бір бірлерімізді өстіп сөйлесіп отырмыз. Ертең адам танысқанша жылқы кісінескенше дейді. Ал кісінескеннен кейін де ертең ол тағы да ол адамның мінезі ғой. Ол адамның өзінің мінезі болады, өзгереді, құбылады. Құдай ғана өзгермейді, абай айтады. Құдайдан басқаның бәрі өзгермек дейді да. Біз ертең мысалы мынау қазіргі өсіп келе жатқан жастарымыз енді сіздің енді тәжірибеңізді біліп, сіздің ақыл кеңесіңізге жүгінген жоқ па? Мен алып қашам. Жастар маған ызбандады, бір екі інім болды. Көке ауылға алып қашып едіңіз ғой, бір екі қыз бар еді. Мен соны айттым, ол кезде жастық еді. Жалындап тұрған от едік. Жан жағымызға қарайтын кез емес еді ол кезде. Қазір алдыңа қарайсың, заман өзгерді. Қазір өте қиындау. Қазір алып қашу өте қиын. Өйткені әкесі мен анасы той жасағысы келеді қызына. Кім өзін? Менің де қазір мен ешкімге күлмеймін. Ертең қыз өсіріп отырмын әзір. Мен аяру дочам. Дочам көріп отыр ма екен? Инстаграмда ма? Телевизорда көріп отыр. Қызым мені міндетті түрде көреді. Қызым енді 6-ға келді міне. Сонымен де екеуміз сөйлесеміз. Ертең баратын жерің бағыңды ашатындай болсын қызым. Мен өзім таныстырып сөйлесе беретіндей болсын. Сол заман келе жатыр. Мен қазір үлкен ұлым бар, ол жаста көріп отыр, қазір бәрін айтып қойдым. Өзімде сол бір көршіміздің қызы бар, соған екеуін атастырып жүрмін әзір. Құда, құда деп жаңағындай. Сондықтан сол заман айланып келе жатыр. Өйткені сыртынан көріп жүріп, ғашық болып алған адам жақсы болады. Ал сыртынан тылсым келіп, енді алып кетіп жатқан, ол да бақытты болып кетеді, кейде бақытсыз болып қалады. Ол бәрі Құдайдың қолында. Өлтірем деп біреу жүр, өлтірмейтін Құдай бар деген сол. Бәрі Құдайдың қолында ғой, біз білмейміз ғой. Сонда енді Сағыныш мырза, біздің таңғы хабар бағдарламасының көрермендеріне тілегіңізді жолдасаңыз. Рахмет, Шерхан бауырым. Ақбота ханым, сізді көпнесе көгілдір экраннан көреміз, қуанамыз. Өзіңізбен бірінші рет кездесіп отырмын бүгін. Жүрегіңіз таза, ішіңіздегі, сыртыңыздағы екеуі бір-бірімен ауымайды. Ішкіңіз, өзіңіздің жан дүниеңіз, сыртқы тазалығыңыз. Бағанда мен эфирді бақылап отырмын. Бір өзі табиғи екес. Рахмет. Енді инстаграмда әлеуметтік неде көп әңгімелер болады, мен ондай нәрсеге сене бермеймін. Адамның өзімен шәйлес болдық міне бүгін, дәмдес болдық. Бір 5 минут болса да сіздермен мына жалғанда күліп кішкене әзілдесіп, енді Құдай сапарласқысын. Енді саудаласпай ақ қояйық ең басты нәрсе. Өстіп ел аман жұрт тыныш болсын, таң хабардың таңы ата берсін. Құдай тағала мына күндердің сұлтаны жұма, мұсылманның қару дұға дейді. Алла тағала бүгін дұғамызды қабыл етін осы қасиетті жұмадағы. Ізгі шараларымыз нұрлы жаңбырлы болайық, еліміз тыныш жұрт аман болсын. Енді өзім алдыға қойып жүрген мақсатым сол, Құдайға шүкір, ел аман, патшаларымыз аман болсын, ел басқарып отырған ел аман болсын. Осы елдің мұңын мұқтаждайтын, мынау елдің ішкі сыртқы саясатын жүргізіп отырған ел ағалары аман болсын. Осы сіздердің хабарларыңыздың енді шарғы шекте, хабарға келіп мынандай сөйлеу, мынандай формат өзгергеннен кейін бізде қуанып қалдық. Хабарға тек қана бақыт деймін, жақсы хабарлар ғана болсын сіздерде. Рахмет. Аллаху акбар, Құдай жар болсын. Аумин.
Құрметті көрермендер, хабар арнасында тікелей эфирде таң хабар бағдарламасы әрқашан қосылып болсын. Сіздермен болған менің әріптесім Ақбота Нұр және де мен Шерхан Пірназар. Құрметті Сағыныш Сембі, қонақ кәде болсын аға, иә? Рахмет, иә. Қай жаққа айтамыз? Ана жаққа, ана жаққа жуа айта берейін бе бар? Ау. Бірден жуа айта берейін бе деген. Келіңіздер мына жерге. Болады. Кеттік ал жігіттер қосып. Рахмет. Жабыр билеп жүру керек еді. Ал, қазір билейміз. Менің әнім олай. Қалай шығып айтпесе болады. Тарманым ай, атқан таңым ай, өзіңсің менің тапқан бағым ай. Мөп-мөлдірім ай, көктем гүлім ай, төгілсін күнім көктен нұрың ай. Қалайда қалай дейсің бе, солайда солай дейсің бе, сыздайды сенің жүрегің білемін, мағанда оңың ай дейсің бе. Ән арнадым ағарманым, сендей сұлу таба алмадым, жердің жүзін айналып. Сүймейді деп алаңдама, жіпсіз бұтам саған ғана, қалғаным ай байланып. Тәттарманым ай, атқан таңым ай, өзіңсің менің тапқан бағым ай. Мөп-мөлдірім ай, көктем гүлім ай, төгілсін күнім көктен нұрың ай. Жетер дейсің бе немене, кетем дейсің бе немене, ұмыту мені алтыным жарқыным, қолыңнан бірақ келеме. Күлімдеймін түнермеймін, сен ешқайда жібермеймін, мынау жалған дес күнде. Болсын мейлі келте ғұмыр, мен өзіңді ерке гүлім, бермеймін ай ешкімге. Тәттарманым ай, атқан таңым ай, өзіңсің менің тапқан бағым ай. Мөп-мөлдірім ай, көктем гүлім ай, көгілсін күнім көктен нұрың ай. Өзіңсің менің тапқан бағым ай. Мөп-мөлдірім ай, көктем гүлім ай, төгілсін күнім